gitarın. Diyorsun da bir bizi varını sevin mi? Biz ne yaptık? Ayda bir Hı hı. Kolumuzu kalıp istiyorsun. Так, нерге жазыклайык. Мен булай. Игесе сен мине тартпасайдыз. Телефонду. Кастосун сөйлесемиз. Так, енді қалай болып отыр? Сіздің шықты ма? Тоқтаңыз. Бітеміз де. Бітіп қоямыз. Болды. Енді тұра түсті. Так, 184 мұхлис кірді. Кенжетайды көрсетіңізші дейді. Так, оны көрсетеді. Оны ең соңында көрсетеміз. Жүсіп пайғамбар сияқты. Дауыс, видео. Бәрі жақсы ғой. Так, дал шоколад ты салтанат. О, арс бар дейт. Құршаш жандарлар, сәлем. Шонжыдан сәлем дейт. Қалайсыңдар албандар? Сізге жекеге хабарласуға бола ма дейді? Я, болады. Ақжайықтан сәлем дейді. Оралдың қыздары ма? Бүгін сондай тема болады. Енді жігіттерге бүгін Құдай күш қуат, сабыр, жігер, қайрат берсін деп дұға қыламыз енді. Себебі біздің бөрікті бауырларға өте ауыр тиетін тақырыпты қазір талдайтын әкесін танытып. Егер қашып кетпей, шындықпен бетпе-бет келіп, осы эфирдің соңына дейін отырған жігіттердің бәріне қаһарман, нағыз еркек, ердің ері, азаматтың азаматы деген титул беріледі. Шетпеден сәлем дейді. Қалайсыңдар? Достардан сәлем дейді. Қалайсыңдар, шеркештер? Осы тақырыпты особенно күттім дейді. Күйеуі нәке отырғызып қойған біреуі деймін шамасы эфирге. Көрсең де көресің, көрмесең де көресің деп. Так, жаңа өзен қайда? Жаңа өзен. Жаңа өзеннің қазақтарын күтіп отырмыз. Жаңа өзеннің қазақтары кірмей бастап кетсек сәл ұят бола ма? Жәкен, вот міне бүгінгі тема саған арналады. Сен бүгін таяқ жейсің айтпақшы. Астанадан сәлем дейді. Меруерт Астанаға кетіп қойған ба не?
Света, жиенімді шынжырлап отырғызып қойшы қазір эфирдің алдына. О, жаңа өзеннің қазақтары қосылды. Қалайсыңдар? Жаңа өзенге спецсалют. Шалдың династиясын құлатқан үшін. Ойбай, Англиядан сәлем дейді ғой. Бұғайсыз тағы да. Диарлан Азерке дейді. Англияға бараларын барып алып, анау Англияның әдемі табиғаты, керемет заңның күшімен ендірілген этика мәдениетін көріп, ах, оқ деп таңғалып, болғаннан кейін рухани шөл қыстау дейме сендерді. Қайтадан жайлап, Инстаграмға кіріп, біздің мына жерде Қазақстандағы сабақтарды аңдай бастапсыңдар. Италиядан сәлем дейді. Мына пахыр Колизейге барып, сол әбден жалығып, іші пысқаннан кейін енді бұл да бір хикметке зәру болып құрсын өзіміздің ана тілімізде тыңдайтын хикметке Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың әң шырын әңгімелеріне жетпейді екен деп келген екен. Вообщем, Англия, Италия түгел. Стамбулдан, о, Алла, Алла, Алла. Стамбулдан ағымшындар. Шардарадан сәлем дейді. О, жандарлар қалайсыңдар. Бір 500-ге жетсін, е? Қазір 373. Бір, тағы да бір. О, Кама апай кірді. Табындар қалайсыңдар, Ақтөбе? О май гад, Америкадан сәлем деп, мына вообще шалқамыздан түсірді, мұхиттың арғы бетінен. Америкаға барып, мына қарындасымыз, бұл да біраз Американың цивилизациясына ах, оқ деп таңғалып, әбден тойып болған ау деймін шамасы. Қой, енді отынды өзіміздің Қазақстанға қайтайық. Көзі шүңірейген болса да, сол зікірші болса да өзіміздің Шәнжерханның әңгімесін жетпейді деп. Монголия қосылып дейді. Тамаша нәрсе, егер осылай біз кете беретін болса, құда қаласа, сөйін Қазақ хандығының кезіндегі бір елдік санаға қайтып көтеріліп аламыз ол. Керейлердің атынан сәлем бер, маға дейді. Сәлеміңізді алдық онда. Абақ керейлер жазып отыр Семейден, Монголиядан. Өзбекстанның шөмекейлерінен сәлем дейді. Так, ана, біреу, не де кім біреу, Нұрсұлтаннан сәлем деп жазды, соң блоктап тастаңдар шым жерде. Гүлжанат деген қызды қазір блоктап тастайым оны, Нұрсұлтан деп жазған үшін. Астана деп жазындар, или Ағмола деп жазындар. Менің давлением көтеріліп кетеді қазір эфирдің пучтын шығарасыңдар. Вообщем, қазір біз мына диверсанттарды бірден анықтаймыз ғой. Мына бізге дос адамдар Астана Ағмола деп жазады. Ал бізге дос емес адамдар Нұрсұлтан деп әдейі вирус жіберетін жерге. Ана мен давлениесі көтеріліп аллергия шығып өліп қалсын деп ойлайды ғой деймін. Олай болмайды. Нұрсұлтан деп жазатындардың бәрін блоктап тастаймыз. Қытай қазақтарынан да сәлем дейді. Түсінбедім, Қытай қазақтары қалай көріп отыр бұны? Ояқта Инстаграм жоқ емес пе? Так, бойжеткен қыздар, вообщем, жа сөз салып жүрген, қырындап жүрген, үйленем деп жүрген жігіт сымақтарын алып кеп отырсыңдар ғой. Телефонның алдына. Бүгінгі эфирді соңына дейін тыңдамайтын болсаң, жаңағы сүйем тием деген сөзімді қайтып аламын деп. Сосын біздің жаңа келіншектер күйеулеріңізді алып келіп отырғызсаңыздар. Бастаймыз онда. Украинадан сәлем дейді. Слава Украине! Давай, жігіттер, қорықпаңдар. Киевті бермеңдер. Так, мен дәрушілерді шақырып келейін, болып бастаймыз.
ғой мына біреу салихал әңгіме бастаңызшы аға дейді ғой о міне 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 біздің кенжетай міне лимон алып келді дәу жігіт болып кәмбет әкел бет әкел жақсы бала екен лимон тасиды екен бар енді шайды алып кел мен болып бастаймыз дәруіштерді шақырамын Жоқ, хикмет соңынан болады. Өйткені қазір тема өте ауыр. Қазір кенжетай шай тасып отыр болсын, сақырлап. Әкел әкел бол. Мамаң әкелді енді. Шайды алып келсін. Өйткені тема өте ауыр, трагедия. Және бүгінгі теманы тыңдап отырған кезде бұл жердегі біздің жандай отбасындағы билікті 100-100 қолға алуға тырысып атқан тиран кеулерге тиіп қалып содан енді мына еркіндігін қайтып қолына түсіре алмай азап шегіп жатқан келіншектердің бәрі бұл жерден қазір өзін көреді содан кейін жаңағыдай үйінде өзін жаңағы орта ғасырдағы феодалдар сияқты әйелдерін билеп төстеп үйреніп қалған жігіттерге өте ауыр тиетін анализдер жасалады бірақ енді қайтеміз енді сол жігіттерге ауыр тиеді екен көңіліне келеді екен деп бұның бәрін айтпай өтіп кете беретін болсақ Қазақстанда бүкіл семья институтының бәрі мына рухани аурудың кеселінің кесірінен қирап ажырасып тынып бала шағамыздың бәрі бет бетімен босып тозып кетейін деп отыр соны тоқтату үшін амал жоқ енді қатты қатты мынандай анализдерді ашық оқуға тура келеді самарат шайдап үшін шөлдеп сөйлей алмай отырмын жаңа тамақ ішіп алып келесің дағыны анау мен нені астына специально жазып қойдым теманы көрдіңдер ма анау прикрепить етіп қадап қойдым скот бек мэридж энд пауэр деген мэридж деген неке пауэр деген билік отбасы және билік болмаса неке енді үйлену және билік билікті қолға алу ма сондай болады ғой шамамен бісміллә деп мына ақгүл деген шымкентте тұратын бір қожаның қызы бізге шай беріп жіберген лимон беріп жіберген болды ана тахограф отырғандар есік жауып тастаңдаршы болды не лишний звуктың бәрін жауып тастаңдар все бастадық кешіккендер келе береді бүгінгі тақырып marriage and power отбасы неке және билік семьяда қалай ер мен әйел билікті қолға алады билік қалай болу керек билік бөлінісі семьяда және ол дұрыс бөлінбесе не болады оның артын неге апарып соғады енді қалай реттейміз так басын оқимыз I was at home on Sunday evening 50 years ago. Осыдан 15 жыл бұрын. Жексенбі күні үйде жатыр едім. When Bruce Barnell, a local internist, found. Мен местный жағдай врачым телефон соқты дағына. Scott, he said. Hey, Scott. Scott Bay деп айтты. I'm calling about a patient of mine. Martha Ann Morehouse. Martha Anna Morehouse есімді бір менің пациентім бар. She's 63 year old wife. Ол 63 кемпір. Так, енді мына бүгін өте көп ұзақ тема біз бұның соңғы анализін ғана сөзбе сөз оқимыз ал оған дейінгілердің бәрін қазір қазақшамен тез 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 баяндаймын өйткені уақыт жетпей қалады бізге содан бұл маған телефон соқты да айт дейді менде марта деген бір кемпір жатыр жасы 63-те ішек қарында проблема болған біз рак шығар деп ойлап қалдық сөйтіп та операция жасап едік рак болмай шықты былай жеңіл жара екен сатыр сұтыр операция жасап тастадық операция өте сәтті өтті былай вроде толық қалпына келген сияқты бірақ мен бүгін азанда обходты аралап жүріп қарасам
Ana жагы кемпирдин көзүнүн нурунун нуру оту сөнүп, депрессияга сонда кулап кеткен, анан өмүр сүрүүгө деген грамм кулшунус калмаган сыякты. Мен өзүм коркуп кеттим дейт да. Энди жалпы жандай мындай ауыр операцияга түшкөн адамдар кайтып калпына келгенге дейин, жагы операциядан кийин бир убакча депрессияга түшөтүн кез болот кейде дейт. Бирок энди биз энди ону байкайбыз го дейт, бирок мына кемпирдин депрессияга түшүү мага унамай тур. Энди сен канча айткан менен энди профессионал психотерапевтсиң. Ертең кел да, мына кемпирдин жагдайын маған көріп бер, мына бір нәрсе деп дейді. Сразу алдындағы графикті қарадым дейді. Сөйтінде сарт-сарт, аха, сағат мынаншада бос, ұшамыз қазір. Сонымен Скотт Бек тұраттағына заулап отырып ол жаққа барады. Сонымен барсам дейді, жаңа алып үстіне кемпір мен келетінде ескертілген, мына мойнына дейін түймелерін бәрін түймелеп, мына біздің жағы 36 жылға атылып кеткен алаш арыстарының әйелдері сияқты, сондай өте солидный болып киінген. Сонда ухоженный шашының бәрін тараған, бөлмесінің бәрін шоколадтып жинап қойған бір кемпір отыр екен дейді. Бірақ кемпір барынша енді өзін жандай бір депрессияға түсіп, құлаған адам қылып өзін көрсетпеуге тырысып, мынандай бір нығып отыр дейді. Бірақ бұл енді өмір бақи 20-30 жыл бойы бүкіл өмірін жағы психотерапия арнап, адамның ішкі жан дүниесіне сүңгуді меңгерген, ол өзі тағы да верующий христианин болса, адамның ішкі әлеміне кіруді меңгерген мастер ретінде бұл бір қарайтындағыны. Кемпірдің көзіне былай енді барынша әлі депрессиясы тараған, өмірге деген құштарлығы оянған адам сияқты болып көрінуге тырысып отыр дейді анау былай искусственный жолмен. Бірақ мен бәрібір оның мына көзінің бетінің айналасындағы сызықтарға қарадымдағыны, мына кісінің ішкі жан дүниесінде үлкен бір трагедия бар екенін жүрегім бірден сезді дейді. А мынау жақсы емес мынау деп. Сонымен так мен келдім дағын айттым дейді. Не болды? Ана былай мазасыз болып жатса, ана мынау деп әңгіме қарай тартып едім дейді. Былай деп айтты. Бір сөзден ұстайды. Бірінші сөз жерін оқимыз, иә? It's nothing like yesterday. Жоқ, ештеңе емес, кешегідей емес. Бәрі нормально. I have such a feeling of gloom and dread. Біраз бір көңіл күйім түсіп, бір even despair, біраз бір түңілгендей болдым ба, білмеймін. Thank God. Құдайға мыңда бір шүкір. Осы сөзден ұстайды қазір. I'm getting over it. Жақсы болып келе жатырмын. I'm afraid I gave for better west of scare. Мен мына осы сәл пәл жағдай бір үмітсіздікке қамалып қалып, өзімнің врачымды жағдай банельді шошытып алдым ау деп былай бүйтіп жыла былай сипап қоя салды дейді. Бірақ маған бұл кемпірдің жауырды жаба тоқығаны ұнаған жоқ. Мен ана ішіне кіріп, ана кемпірдің ішіндегі кемпірді өлтіруге бет алған, оны желкесін қиып кеміріп келе жатқан вирус ұстап алып, оны құртуым керек дейді ана жерін. Сөйтіп мынаны жайлап әңгімеге тартып, кімсіз, қайдансыз, қандай адамсыз деп жайлап сұрадым дейді. Былай қарап тұрсаң, бұл өте керемет бақуатты, өзі байдың әйелі, шылқыған күйеуі кімсің бәленше, үш баласы бар, екі қызы бір ұлы бар. Балдарының бәрі жақсы қанаттанған, қыздарының бәрі тәрбиесін мынандай қылған. Бәрі жақсы оқыған университетте, бәрінің карьерасы да жақсы. Былайша айтқанда семьясына байланысты ешқандай проблема жоқ. Тек бір қызы ғана оқып жүрген кезінде сәл карьера қуалайын деп уақытша бір психотерапевтке қаралған кезі болды дейді. Сонымен жайлап балалық шағыңыз туралы деп жайлап ананы әңгімеге тарттым дейді. Сонда бұл жерде бір кішкене деталь бар айта кететін. Бұл мен дейді бала кезімде негізі менің әкем ранчода, ол қаланың шетінде Техас штатында мал шаруашылығы қой асыраған екен. Енді қойы мыңғырған жаңа қазақтың байлары сияқты өте жаңағыдай шаңырақтан қойдың басы кетпейтін, күніге бір қойдың басын мүжейтін бір бай болса керек, өте көп болған, содан бұл бай болған. Сон бірақ бұл университетке түсіп, соның төртінші курсына келген кезінде авиакатастрофа болады тағы, бұның әкесі мен шешесі сол авиакатастрофада өліп қалады. Соған енді не істейді енді? Артында қалған жаңағы екі қыз бір бала келеді дағы, ол енді баяғыда қойшы ауылды бизнесті жүргізетін ранчоны ұстап отыратын бұлардың күш қуаты жоқ. Бәрі светский оқу оқыған маман адамдар. Ол тұрады ранчоны сатамыз деп дейді. Соны балалық шағы туралы айтып, менің мынау ранчодағы балалық кезім өте жақсы еді. Өзі ол ауылда қойшы ауылда тұратын еді деп, турана біздің қазақтарында жаңағы қойшы ауылда өскен қазақтың балдары да қалаға келіп үйренгеннен кейін қартайған кезіндегі ауылын сағынады ғой. Дәл сол сияқты олады да тағыны сол кезде ой ауыл деген қандай керемет еді. Ауылда мексиканецтер де бар еді, испанецтер де бар еді, анау да мынау да, сонда бөлінуді білмейміз, көшеге шығып алды, айда жаңағы балшық мынаны атысып ойнаймыз, анау мынау деп естелік айтып отырды да.
Сосын бірақ қазір енді лай бәрі жақсы. Менде ешқандай депрессия жоқ. Мен шықтым бір күннің ішінде бір сонда бір түсіп қаладым. Сол енді ауырым ба, деп кеттім ба, Құдай біледі деп. Бұл ана жерден әңгімені жабуға тырысып атыр. Бірақ осы жерде тұратындағы Скотпен енді бұл біліп тұрмын дейді. Что ана әйелдің ішінде бір страшный вирус жатыр. И оны мен ұстауым керекпін дейді ана жерде. Егер ұстамасам бұл әйелге ол трагедия болып келеді. Сонда тұрғындағыны енді әңгімені мынау алып келді дағыны бәрі нормально, шошитын түк те жоқ, все болды деп келе жатыр. Бір сөзден енді ілдім дейді мен оны. While ago you said thank God. Сіз жаңа ғана Құдайға мыңда бір шүкір деп бір айтып қалдыңыз. Иә. Сонда I said, when you spoke of how much better you're feeling today, do you have a relationship with God? Сонда сіз енді бүгін жақсы болдым деп айтасыз. Do you have a relationship with God? Лай, Құдаймен отношениеңіз қалай? Лай, Құдаймен қарым-қатынасыңыз, байланысыңыз бар ма? Ана кемпір таң қалды дейді. Көрдің ба сұрақтарды? Енді сен өзің ойлаш, мына дінге сенетін руханиятта хабары бар психотерапевттің. Сен әдісіне қара. Кәдімгі адамға қарап отырады дағыны, оның ішінде мына Құдаймен арада бір байланыстың үзілген бір линияны дұрыс жалғанбай тұрғанын көреді дағыны, ашық сұрай береді кәдімгідей. Құдаймен байланысыңыз қандай деп. Енді сен өзің ойлап көрші. Мысалы қазір қазақтардың бәрі мынандай соңғы мына уғосылған надан діншілдік қазақтардың бәрін манипуляция жасап бәрін шаруасын бітіріп діннен бездір жіберді. Мысалға уже Қазақстанда қазір дінге сенемін дегеннен гөрі мен дінге сенбеймін, мен дінге сенетін ақымақ емеспін, мен Құдайға шүкір мен секуляристпін, Құдайға шүкір мен қазір ғылымның ғана күшіне көзі жеткен көз ашық қазақпын деп айту тренд болып тұрған кезде сен жаңағы Құдаймен арада қатынасының нашарлағанына байланысты ішіңгі дүниеңде алай дүлей бір шайқасып отырса, и сен Алматыда бір психотерапевтке барсаң, я Астанада, и саған сөйтіп айтып тұрса, Құдаймен отношениең қалай десе, мысалы, мүмкін ба сол? Қарашы, мұны қалай сұрақты қояды әдемі. Сонда дейді, мына кемпір, what an odd question деп айтады. Қандай странный сұрақ, а? I mean, it's really not the sort of thing one talks about, is it? Разве осындай темаға осылай сөйлесе ма, деп айтады. Suddenly, конечно, I believe in God. Құдайға шүкір, Құдайға сенеміз, иман бар. A relationship? A байланыс Құдаймен? Well, I suppose you might say I have a relationship with him. Лай, енді Құдаймен байланысым бар деп ойлаймын, but it's a very private thing, of course. Бірақ бұл әр адамның интимный мәселесі емес пе, ішінде құпиясы. There was a hint of warning in her tone. Яғни оның осымаған... Енді бұл әр адамның өзінің ішкі интимный мәселесі емес пе, Құдай мен құлдың арасындағы рухани байланыс деп айтқан кезде маған бір өте жұқа нәзік намек тастады дейді. Яғни бұл теманы не үшін қозғайсың, зачем саған мен иманым деген сияқты. Of course, I agreed. You go to church? Сіз шіркеуге барып тұрасыз ба, апай? Occasionally. Я былай анда-санда, but my husband likes to play golf on Sundays whenever we can. Бірақ енді мен күйеуім по воскресеньям негізінде шіркеуге емес, гольфке барады. Besides, одан да бөлек айтайын дегенім, God doesn't live in a church, does he? Енді шіркеу тек қана енді, енді Құдай тағыла тек қана шіркеудің ішінде емес. Солай емес пе, ә? Деп, бәрі бір көз ашықсының поведениесін көрсетті дейді. As I smiled, күлдім дағына, as a golf myself, I also think he can be encountered at a golf course, but may I take it then, the that your husband isn't a believer. So мен дейді, мынандай бір сұрақ қойдым дейді. As a golf myself, енді golfке келсек, енді былай жаңдай golfтың бір жаңдай бір әртес сияқты ма, соны балама сияқты ма деп мен де айттым дейді. Сәл түсініксіздеу енді. But I may take it then that your husband isn't a believer. Бірақ енді сіздің онда күйеуіңіз былай Құдайға сенбейтін адам ау дей ма деп айтпайды. A believer? Құдайға сенеді дейсің ба? Well, he would have to speak for himself on that score. Енді бұл мәселеде енді күйеуім өзімен сөйлескен дұрыс шығар. But if I had to, I suppose I could say I'm a religious one. Бірақ енді шындығына келген кезде мен ойлаймын, енді күйеуіме қарағанда мен енді өзім кішкене былай тақуа діндар адаммын деп есептеймін. Сонымен тұрып тағына дауысында жайла бұл теманы жабайық деген сияқты намек көрсетті дейді. Talking of your husband, күйеуіңіз демекші, I ask you, would you mind if I spoke with him? Қарсы емессіз бе күйеуіңізбен тілдессем? I can imagine he's quite difficult to get hold of. Что-то менің
Bulay baykağımça sizin küyüğünüz bulay əndimege kürüge qiyin adam çıxdı. Suddenly you can speak with him. Elbette qalasın, men küyümün söylüsü alasın. And no, he's not difficult to get hold of at all. Sonda bir söylüsü ya qiyin, sizi boylamayın. No one could ask for a more attentive husband. Bu ötte sonda vnimatilni, mağam kongul bülütün tam aşağı küyüğü. Endi, endi bunday küyüğü de vriyatli tau bolasın, bağım aşıldı degen o endi. Küyüğü jardım deyip. Is probably in the visitor's lounge right now reading the journal. Tömende küyüm kazır jurnalı oku atır, o bir şere men degende janı kalmay, şıbın janın şübürük kü deyip şaqpılav jür deyip deyip. I hope so. There was a hunch. I wanted to follow up on first, although it wouldn't be easy. At the time of surgery, you must have wondered if you were close to death. Енді мен ананы әңгімені дейді. Қуалау үшін бір ізге түсуім керек болды дейді. Сөйтінде ана мынандай сұрақ кетті дейді. At the time of your surgery, на операцияға түскен кезіңізде, апай, you must have wondered if you were close to death. Өзіңіз бұлай өлімнің аузында жақын тұрмын деп бұлай бір қорқып, бір өлім туралы ойлаған кезіңіз болды ма? Naturally, әлбетте солай болады. Did you feel ready to die? Сіз өзіңізді операцияның кезінде егер өліп кетсем өлімге дайынмын деп есептедіңіз ба? The silence was electric, дейді. Ана электрик шоқ ұрған сияқты тыныш, гробовая тишина орнатты дейді жаңағыдай. Mrs. Morehouse clearly either could not or wouldn't respond to the question. Не айтарын білмей отырып қалды. Often as we get older, обычно біз қартайған сайын, I went on, мен әңгімені жалғадым енді дейді. We become more ambivalent about life. Біз енді бұлай өмір бізге тұнық болып көрінбейді, бір екі жақты болып мазасызданамыз. Particularly after our children are grown and left, әсіресе балаларымдар есейіп үйден жаңағыдай ұл ұяға қыз қияға кеткеннен кейін мазамыз қашады. Many then feel that their job is done. Елдің бәрі сол кезде болды, осымен біздің шаруамыз бітті, балдарды аяқтандырды, қыздарды ұзатып тойын жасап берді, келінді түсірді, құда-құдағиды ырза қылдық. Енді не керек? It is not common for people in that position. We have emergency surgery. Once they realize they are going to recover, to feel a certain sense of partial disappointment. Сонымен адамдардың бәріне жаңдай бір мазасызданады дейді да, операцияға түсіп қалған кезінде. My job is not done. Менің шаруам әлі бітті деп ойламайын дейді. Яғни бұл енді елдің бәрі енді қартайған кезінде болды ғой, енді бала шаға өсті, не қылды, біз енді негізгі міндетімізді атқарып болдық деп көбіне сөйтіп түсіп қалады деп еді. Мына кемпір тұрды да керісінше айтты, жоқ, менің жұмысым әлі біткен жоқ. My husband has an extremely important position. Менің құдайға шүкір күйеуім өте сондай аса бір маңызды қызметте, креслода отыр. Consequently, we have a very active social life. Сол себепті біз өте сондай қоғамда, әлеуметте белсенді еңбек ететін танымал адамдармыз. It is all the support I can possibly give him. Сондықтан ол әйел ретінде менің өте бір сондай кең қолдау керек етеді. Мен күйеуімді өте жақсы қолдап жүрген адаммын. I don't doubt it, I said, getting up from the chair. No, I will be looking for him. I'll be back to see this time Wednesday. The day after tomorrow. Жақсы, онда мен күйеуіңізбен сөйлесем. Онда бүгін дүйсенбі, ертең емес, әр күні. Сәрсен бүгін мен сізге екінші рет келем, жақсылап сөйлесеміз. Содан кейін сіздің депрессияңызды құда қаласа емдеп жазамыз. You don't need to go to that trouble. Енді маған қайта келіп өзіңізді әуреге салып қажет жоқ. It would be trouble, Morehouse, only if you didn't matter, but you matter a great deal. Конечно, егер шығанда проблема болмаса, солай болу керек еді ғой, but бірақ сіздің проблемаңыз өте үлкен. What if my surgeon discharges me before then? Бірақ сен келемге дегенге дейін врач мені выписать етіп жіберсе, ше больницадан жазылдым деп шығарып жіберсе. I'm going to suggest him that he not do so, I explained. Жоқ, мен олармен өзім келсем. Сіз екі күн қалай да шыдаңыз, больницада сәл тұратыңыз, мен мына сіздің ішіңізге кірген депрессияның ізін түсіп табуым керек, анау қай жерде жатыр ана вирус. Соны талқандаймыз, құртамыз, сосын сіз құда қаласа құлан таза айығып аттай шауып кетесіз. Бірақ кемпір мұнымен контактқа түсе ма, түспей ма, ол әлі бізге белгісіз, себебі бұл әлі күйеуімен сөйлесу керек. Сонымен тұрады дағыны, мен дейді төменге қарай кеттім дейді. Сонымен бардым дағыны, күйеуін тауып алдым дейді. Күйеуі
kızık deydi. Barasam öte naçitinli, intelligent, karapayım kiyingen, ayırını arağanda öz jasta görünet, energiyası degen orttur, dopsiyak dük, dük, dük et. Сөйтіп менен өте әдеп түрде, о қалайсыз доктор деп амандасып жатыр дейді. Сосын я былай әйеліме көңіл бөліп келгеніңізге рахмет, бірақ енді сондай мазасыздан аш ештеңе жоқ. Мына операция болғаннан кейін, енді ішек қарын ақтарғаннан кейін әйелім шошып кетті ғой деймін, бір депрессияға түсіп, мен ештеңе емес деп айтты дейді. Бұрынғы мен айттым дейді, it's my job, you became severely depressed. Your wife became severely depressed. Тоқтай тұр деп айттым дейді. Ананың күйеуінің ығында кеткен жоқпын дейді. Мен оған ашық айттым дейді. Сіз әйеліңіз негізінде өте серьезный депрессияда, мына жақсы емес. And they call me in when people become depressed. Мына больница мені осындай адамдар депрессияға құлап, өмірге деген құштарлығын жоғалтып, орнынан қайтып тұра алмай қалған кезде специально шақырады. Мен сол үшін келіп тұрмын өзім жұмысымды істеуге. Tahib is not the less discomfited by my bluntness. Мен оған ашық осылай тарс-тарс-тарс-тарс айтып тастадым дейді. И маған қызық дейді. I guess that he was a man who actually enjoyed a good fight, enjoyed it because he could do it well. Енді ол дейді, мынандай нәрсені айтқан кезінде елең ете қалу керек қой негізі. Ойбай, ол не депрессия, қандай вирус, қалай серьезный ол, қандай бұның последствиесі болуы мүмкін, бұның салдары қайға апарып соғады, мен әйелімнен айырылып қалмайын ба деп шошып кету керек қой. Бірақ ана жігіт дейді, что то барлық әңгімеге дайын сияқты дейді да, жаңағы 65-тегі қартаймайтын жігітіміз. Ол тұрып тағы өте бұндай андай интрига, внутренний интриган жақсы ойнайтын біреу ғой деймін дейді. Or can I be of help? He inquired disarmingly and proceeded to reveal nothing. Ішкі дүниесін маған ашқан жоқ, бірақ енді бізден не көмек деген сияқты бірдеңені айтты дейді. He had no idea why his wife had become depressed. Ол осы миына кіріп те шығып тұрған жоқ дейді. Нағып менің әйелім депрессияға түсті. Except so, to suppose it was some sort of physical reaction to his surgery. Оның ойынша бар жоғы менің әйелім ішек қарны проблема болды, операция жасалды, сол операцияны уайымдап содан депрессияға түсті деп ойлайды. Болды, одан арғау бармайды ана жігіт дейді. Ал енді мен депрессияның ішек қарынға қатысы жоқ, ол әңгімен жанның ядросында жатыр мына жерде, мен сол жақтан ұстау керек деп оны алып келуім керек әңгімеге. Surely there were no inordinate stress in her life. Бұлай қарап тұрсаң шынымен де оның өмірін стресске түсіретіндей бір көзге бадырайып көрініп тұрған қисық ештеңе жоқ. They were well off financially. Финанстық тұрғыдан ақша мәселесі толық шешілген бұл үйде. Не ішем, не жеймін демейді. No problem with the children. Бала шағасы шоколад. Their marriage was perfect. Олардың семьясы мына оске дейді. Былайша айтқанда, бұлардың некесінен, отбасынан сен ештеңе таба алмайсың. They loved to play golf together. Бірге барып гольф ойнайды. Like to travel. Қыдырады екеуі қол ұстасып қартайса да. They got to travel often, жиі-жиі қыдырар, at some places in the sites they wanted to see and the best hotels to stay in. Барам деген жеріне барады, қыдырам деген жеріне қыдырады, ең болатын отельдерде қала береді. There was no real action until I got to take my leave. Мен кетем дегенге дейін оған мен қаншалық серьезный екенін айттым, бірақ сонда да анау күйеуі теманы қазып, бұл не депрессия, доктор маған айтыңызшы, бұның арты не болады деп темаға кірмей тұр анау дейді. И сол күйеуінің кірмей тұрғаны менің жүрегімді дірілдетіп тұр дейді. Бір что-то бір нәрсе не то мына жерде дейді. I'll be seeing Mrs. Morehouse again the same time the day after tomorrow. Құда қалса ертең емес, арғы күні дәл осы уақытта мен сіздің әйеліңізді тағы да көруге тырысам. Енді негізі былай қарағанда анау күйеуі қуанып кету керек қой. Иә, келіп мына бір қарап беріңізші, шынымен де менің әйелім бірдеңе болып қалды ма, сіз мен қорқытып қойдыңыз деу керек қой енді негізінде. Бірақ әңгіме что-то ол қалай жалғаспай тұр, енді неғып олай болып жатыр біз біле алмай жатырмыз. I'm not sure why I understand or why you would need to see my wife again. Мен түсінбей тұрмын, сізге ертең емес арғы күні менің кемпірімді, яғни бәйбішемді тағы да келіп көрудің сізге не қажеті бар? I gave him the same explanation I had given her, but it's clearly such a temporary little thing, he insisted. Мен оған қайтадан әйеліне түсіндіргендей күйеуіне тағы түсіндірдім. Ол тағы да айтты дейді, бұның бәрі мелочь қой, ұсақ түйек нәрселер. Жарайды енді, ауырды, уақытша уайымдады, енді операция өтті, жазылды, қайтпай ма енді үйіне. How do you know that? I responded. Мен оның сөзден ұстап алдым дейді. Жаңағыдай temporary little thing, өткінші майда шүйде нәрсе ғой деген кезде, how do you know? Сен қайдан білесің оның өткінші майда шүйде нәрсе екенін деп шақ еткізіп күйеуін ұстап алдым дейді.
I responded dimly but uncomfortably aware of the stakes this man felt he was playing for. Мен де бір димли бір мутный бір не сезім бар дейді ананы. Анау менмен бір нәрсені жасырып бір картасын жасырып ойнап тұр мынау күйеу дейді. And what difference does another day or two in the hostel really make? Is there anything that makes you afraid of my saying Mrs. Mahouse again? Енді сіз мен ертең емес арғы күні келіп әйеліңізді тағы да бір көремін, терапия тексеремін деп отырмын анализ. Енді больницада тағы да 2 күн, я 1 күн артық жатқанның қандай проблемасы жасап тұр сізге? Оның сізге қандай кедергісі бар? Сен не үшін қорқып тұрсың? Әйеліңді көрмеді. Should I think that hostel food would make anyone depressed? Күйеуі abruptly switched the subject. Күйеуі өте сонда ушлы, хитрый, коварный, өте сонда қу ақылды зерек бәлекен дейді. Енді больницаның аурухананың тамағы денсау адамды депрессия қылады ғой деп айтты. Қараш теманы қалай ауыстырды. No offense meant to this hospital. It's excellent. But hostel food is hostel food, isn't it? Naturally. Енді мен бұл аурухананың тамағын жамандайын деп отқан жоқ. Бірақ енді үйдің тамағы ғой деп айтты. Солай емес пе? Naturally. Естественно, I just want to get her home. Просто енді бар несі енді әйелімізді үйімізге алып барып, үйдің жағдайында, үйдің тамағын ішпей ме бұл деп айтты. And naturally she wants to get home as soon as possible. Мен әйелімді тезірек үйге кеткісі келіп тұр. Зачем оны больницада қамап ұстап? Так, сонымен дейді. Мен ішімде бір күмән күдік пайда болды дейді. Не үшін мен оған әйелінің проблемасын, қаншалықты проблемасын серьезно екенін айтып отырмын. Бұл интеллигент, өте ақылды, оқыған, үлкен қызметте отырған бай адам. Әйеліме бірдеңе болып қалмасын тағы да деп шошып кетті соның алдын алудың орнына. Барынша мені ығыстырып, барынша бұны маған өте серьезный болып көрініп тұрған нәрсені, ол түкке тұрмайтын нәрсе қылып көрсетуге барын салып бағуда. Бұның секреті не болуы мүмкін? Не үшін олар үйтіп отыр? Сонан мен дейді жұмысқа келіп едім дейді, маған телефон соқты дейді. Сосын алып едім дейді, бұл кім маған телефон соқты тұрған? Мен сіз жәлде барып қараған Марта деген апай бар емес пе деп айтты дейді, 63 кемпір. Иә, мен соның қызымын деп айтты дейді. Иә, не болыпты қызы болсаң? Доктор сізге өтінемін деп айтты дейді. Срочный порядке ертең ана среда күні больницадан шығармаңыз, вторник күні, яғни сейсенбі күні мен шешем больницадан шығып кетпейтін болсын, сәрсенбі күні міндетті түрде сізге жолығатын болсын деп айтты дейді. Сосын жайма не үшін бүйтіп сен араласып кеттің? Әкем шешемді сізге жолықтырмас үшін, психотерапевтке апармас үшін барын салып бағып жатыр. Және ол өте бай, сол больницаға өзі донор болып жүрген адам, сонда оның қолында билігі бар адам, үлкен ол чиновник. Сондықтан ана жерге ол больницаға жаңағыдай все болды, әйелімді қайтарды, никакой психотерапия басымды қатырма деп давление жасап жатыр ана больницаға. Өліңіз, тіріліңіз, бір сылтау табыңыз, шешемді шығармаңыз ана жерден, барыңыз да сөйлесіңіз. Сосын мен айтмайды, не болды ол соншама? Ол жерде телефон жоқ. Сосын эфир біткесін беремін телефон, барыңдар. Сосын сен? Бар. Бала шаға ғой. Естіп. Сосын мен айттым дейді, қалайша ол? Сенің әкең былай қарағанда өте внимательный адам ғой. Ол жаңдай күйеуінің жағдай, кеше шешең үшін жүгіріп жүрді ғой, больницада ары бері тасып, соны алып келіп жатқызып, бүкіл керек жарағын тасып жүрді ғой. Сіз білмейсіз ғой деп айтты дейді. He is the most over-controlling person you can imagine. Сен өміріңде ондай адамды, сіз өміріңізде ондай адамды көрмеген шығарсыз деп айтты дейді. Over-controlling. Ол адамдардың үстіне сондай шектен шыққан бақылау орнатқанды жақсы көретін бұл сондай тиран адам менің әкем. Сіз білмейсіз оны. He's utterly crushed mom. Ол менің шешемді тура мағынасында талқандап, күл талқан қылып езіп, жермен жексен қылып жіберген деп айтты. Crushed her? Қалай сонда оны сенің шешеңді таптап сындырып тастады? They used to fight a lot when I was a kid. Мен бала кезімде
Олар жи ұрсатын тұғын әкем мен шешем. But then 25 years ago, 25 жылдан кейін, mom just gave in. Мамамның оймен қарсыласып күресуге деген күресін тоқтатты да, иіліп сынды. Ever since she agrees with everything he says. Содан бастап менің шешем әкем не айтса, соны бұлжытпай орындай беретін әйелге айналған. He's made a child of her. Ол менің шешемнен кішкентай қолбала жасап қойған. He feeds her allowance. Сіз білмейсіз, менің ана бай, шылқыған бай әкем менің шешемді мынандай балдардың пособиесі сияқты лимитке отырғызып қойған. Ай сайын мынанша береді, болды, бұдан артық ақша сұрама деп. Ол өмір бақи сонымен жүрген адам. I'm sure he's afraid that if you see her she might get out from under the thumb. Мен точно білемін, әкем жан таласып ана шешемді алып кетуге тырысып атқан негізгі себебі, егер сіз оған жолығып терапия жүргізетін болсаңыз, менің шешем оның контролінен, бақылауына шығып кетеді дағыны, өзінің жеке тәуелсіз болмысын, өмірін, тағдырын ол жүзеге асыруға тырысады деп қорқып тұр. Сондықтан мен әкем шешемді до конца тапить ету үшін больницадан алып кетейін деп отырмын. Өліңіз, тіріңіз, доктор көмектесіңіз, жібермеңіз шешемді, қалай да сөйлесіңіз мамаммен. Сонымен мен тұрғындағын шошып кеттім дейді. Да. Вроде маған әкеңіз өте внимательный адам сияқты болып көрінді. Эй, далбаса ол, he's attentive whenever she's sick. Мен шешем ауырған кезде ол сонда внимательный болып, асты үстіне түсіп шырпыр болып көдеп дейді дейді. But that's another way he can be on top. Бірақ бұл оны не үшін істейтін білесіз ба? Просто ана шешемді алаттағыны емдеп, мен сені емдеп, үйттім-бүйттім деп, қайттан оны тапет ету үшін ғана ол, оң, жанашып бұртқан іштеңе жоқ. But as soon as she is well, he goes bouncing around the country to all his board meeting and doesn't give a time of day. Шешеміз жазылып аяққа тұрғаннан кейін ол өзінің жаңағыдай мен бизнесмен кеттім дейді дағыны, қараған жағына командировка қаңғиды, ал шешемді үйге ит сияқты, күшік сияқты қамап қояды, оның ешқандай да өзінің еркіндігі жоқ ол деп айтты дейді. Сонымен не керек? Енді не істейміз? Ошым бүкіл бәле оның үйленуі дұрыс болған жоқ шешемнің. If you can only get her to talk about herself, about her marriage. Сіз олдан қалай семья болған, семьялық өмір жайында сұраңызшы, өліңіз, тіріңіз. I'm afraid she may die if she can't. Егер сіз бұл тема кіріп, бұл әңгімен ақтарып, мұның ішінің бәрін қопармайтын болсаңыз өліп қалады. You are her last hope. Сіз оның ең соңғы үмітісіз. Доктор, көмектесіңіз. It sounded dramatic and represented a degree of responsibility. Мынау страшный болып естілді маған. Мына қызының шырпыр болып шешесінімен ортаға түсуі и әкесінің ананы тапит етіп атқаны. Сонымен не керек? Мен сразу тұрдым дағыны досыма хабарласын. Сонымен банел. Иә, ана кемпір не болды? Скот. Бұл негізі кемпірдің ауруы жазылды. Операция бәрі кетті. И депрессиядан да уже почти шығып болды. И күйеуі қайтарда қайтар деп қанды ішіп атыр. Сондықтан мен енді бұны ұстап қала алмаймыз, жіберу керек, тоқта деп айтмайды. Қазір ғана маған бұл кемпірдің қызы хабарласты, осылай да осылай тема былай. Күйеуі мына әйелді тапит етіп тастаған, мынаны әбден мыжғылаған. Сондықтан анау бұның ішкі дүниесіндегі мынаның еркіндігін, Құдайдың берген еркіндігі жүзеге асып кетеді, жарыққа шығып кетеді деп жан таласып жатыр. Сондықтан сен бір 40 сылтау ойлап таптағын, средаға дейін, түске дейін ұстап тұр кемпірді, мен барамын анаған. Сонымен жақсы мақұл деп тағын ол ана менің досым тәуекелге барды дейді. 1 миллион сылтау тапты дағыны ана күйеуіне айтты дейді. Ойбай тағы ұқиып болып қалды, температурасы көтерілді, ана болып, мынау болып, бәлем болып түген болды деп 40 сылтау айтты дағыны сәрсенбі түстен кейін шығатын қып қойды дейді оны. Сонымен шапқылап бардым дейді, барсам жаңағы түйіншегінің бәрін түйіп алған, ана зат алып кететін заттарының бәрін сумкасына салып сақадай сай отыр дейді. И шынымен де былай қарап тұрсаң, кемпірден сырттан қарағанда ештеңе байқалмайды. Бір қарағанда. Сонымен айттым дейді, сіз енді былай уақытыңыз болған кезде маған тағы да бір келіп қаралмасаңыз қиын болады ау жағдай деп, неге өйтіп сіздер қазбалай бересіздер, мен түсінбеймін. Менде айттым ғой сізге, менде бәрі нормально, шошитын түк те жоқ, сіз басыңызды қатырмаңыз. Сосын жарайды, онда былай болсын, давай мен саған карточкам беріп қояйын, визитный, сіз соны алыңыз дағыны хабарласыңыз маған. Енді when there is nothing wrong, what would be the point? Егер менің денсаулығым жақсы болса, күйеуім жақсы болса, семьям жақсы болса,
Не үшін мен саған звондауым керек? Сен соны түсіндіш маған деп айтпайды. Енді әңгіме ашық кетеді. But I suspect there is something wrong. Маған олай көрінбейді. Мына жерде бір нәрсе дұрыс емес. For one thing, I suspect you may have a difficult marriage. Сіздің мына отбасылық өміріңіз меніңше дұрыс емес. Мына жерде бір нәрсе қисық. What a thing to say, doctor. Сіз не айтып отырсыз? You couldn't be more wrong. My marriage is perfect. Сіз олай қателеспеңіз. Мен мына осы күйеуге тиген адаммын, бағыма ашылған адаммын. Мен байымдай бай таппайсың сен. Сонымен не керек? Бұл жерде дейді, менің ойыма не келді дейді. Сен білесің ба дейді, психотерапевтерде не болатын дейді. Мына больницада өз сондай не болады дейді. Психотерапевтке жолықпау үшін барынша тезірек жазылып кетуге тырысатын не болады дейді. Жаңағыдай, лишь бы соған жолықпау өзін сап-сауық көрсететін дейді. Сондай сияқты көрінді маған дейді. Сонымен айттым дейді, сіз енді ойлап қалмаңыз мына жерде. Мені бір ақша үшін жүрген біреу екен деп сен жаңа клиент қылып алып, Құдайға шүкір менде клиент деген жетеді, адамдар деген кезекке тұрады. Бірақ мынау Банел менің досым болғаннан кейін, ол мені шақырып тағына мына мәселені шеш дегеннен кейін мен жалпы енді өзім бастаған істі тастамай және мына көзіме көрініп тұрған проблеманы талқандамай кері шегінбейтін сондай принципиалды жігітпін деп айттым дейді. Так, сонымен сіз қалай болғанда да мына өзіңіздің бір өміріңіз жайлы бір айтсаңыз дұрыс болар еді. My story, қалайсың, өмірлік менің хикаямды ма, өмірбаян? Yes, the story of your marriage. Yeah, мына қалай үйленгеніңіз жайында әңгіме. The story of your friends, достарыңыз жайлы айтыңыз. Of your accomplishments, қандай жетістікке жеттіңіз. Of your failures, қандай сәтсіздіктер болды. Of your angers, қай кезде ашуландыңыз. Of your sacrifices, қандай құрбандыққа бардыңыз. Of your loneliness, жалғыздығыңыз жайлы. You are 63 now. Апшыға келдіңіз. You are a very private person and I doubt you have told your story to anyone for at least 30 years. Енді жасыңыз 63-ке келді. Енді сіз private person. Уже сіз енді жеке дара қалыптасып біткен тұлғасыз. Енді сіз өзіңіздің ішке оқиғаңызды осы 30 жылда көрген білгеніңізді сенімді біреуге ала ішіңіздегі дүниені ақтара алатын жасқа келдіңіз ғой. For a moment I detected yearning in her eyes. Мен осылай деген кезде оның көзінің ішінен жылт еткен бір ұшқын көрінді. But within seconds it was replaced with dignified determination. Сөйтіп тұрғаны артынша ол сарт етіп қайттан сөнді. I think there are some things that are better not talk about. Not talking about, she announced. Айтайын деп айтқысы келіп көзі жылт-жылт етіп тұрттағыны лап етіп қайттан сөнді дағыны. Мен өмірде барлық нәрсені айта бермейді. Негізі айтпайтын, құпия ұстайтын нәрселер де бар ғой, Құдайға шүкір деп айтты. I tried again. Мен де айтқан жоқпын. Setting me would be a little bit like being back South Texas. But before your parents died or. Баяғы әкешеңіз қайтыс болатын Тексастағы ранчо қайтыңызшы. Бұл не өзі? Психотерапевтке келу деген не білесіз ба? Being in psychotherapy is sort of like being back in community again. О, баяғы адамдармен араласып, құраласып, пәк кезіңе қайту. Back when you had real chums, нағыз, ақ көңіл, ақ жүрек, ақтабан, жаңдай, достарының бар кезі. Back when you could still say what was on your mind. Өзіңнің ішіңде не бар, көңіліңде не бар, соның бәрін аузыңда ұшсаң, жүрегің көрініп, ақтарылып тұратын кезің бар емес па сенің деп айтты. Балалық шағың кейін жоғалған. На айналаңдағы адамдардың бәрінен қорқып, сақтық қылып, ішкі ойыңды білдірмей, жаңдай ішіңнен басқаша ойлап тұрсаң да, мен туралы бөтен ойлап қалады деп, басқа пікірлерді айта беріп, содан жалған менің қалыптасып қалмай ма, жалған болмысың? Енді соны талқандамаймыз ба баяғы ақ жүректікпен? Нені ойлайсың, соны айту деген. Once again the earning look returned, once again it fled. Тағы да ананың дейді, бір айтқысы келіп, қимылдап тұрттағын артқа қарай кет. I don't see how can I ask my husband to pay for something he doesn't believe in, she respond. Айтайын, мынаған ақтарылайын деп, әңгіме басталайын деп тұрттағыны. Соңғы момент келген кезде кемпір тіреліп қалттағын не деді білесіңдер ма? Қазір айтсам сенбейсің ғой сен кемпірдің айтқан жауабына. Мен күйеуімнің өзі сенбейтін нәрсеге ақшаны қалай сұраймын деп айтты. Түсініксіз ғой. Мен өзімнің күйеуім сенбейтін нәрсе үшін ақша берші деп ақшаны қалай аламын деп айтты. 63 кемпір.
Күйеуі шылқыған бай, крупный чиновник. I was flabbergasted. Мен ауызым ашылып қалды дейді. To pay for therapy. Түсінбедім, терапияға төлеуді айтып отырсыз ба? Yes, that's what I said. Yeah, yeah, терапияға төлейтін ақшаны қақтың алдым мен. Why couldn't you pay for it yourself? Өзіңіз төлей салмайсыз ба терапияға? Зачем оның күйеуіңмен ақша сұрып? Because I don't have any money. Мен ақша жоқ деп айтты. Ахам, Марта апай. You don't have any money? Қалайсың деп, вообще ақшаң жоқ па? Кім, Самара, мына баланы шығарып жіберші. Эфир біткесін келесің, бар. I have a checking account which I use for my clothes and presents for the children and for household things. Жо, менде жандай арнай өзімнің карточкам бар. Оған мен жаңа керекті киімдерді, бала шағаның сыйлығы, үйге керек жарақ майда шүйде жаңа ыдыс-аяқ жуатын анау-мынау заттар. When it gets low, I just ask Clayton for more. Ақшам азайған кезде күйеуіме айтамын. He gives me virtually everything I want. Мен күйеуім сондай щедрый, сондай жомарт адам. Virtually everything I want. Мен не қалайым, соны бәрі әпере береді ол маған. Clayton is very generous. Ол сондай жомарт, ол сондай қолашық. Почти что атынтай жомарт. You have no savings in your own name. Сонда сіздің шотыңызда өзіңіздің карточкаңызда ақша жоқ па? Сізде Каспи Голд деген жоқ. No. Жоқ менде Каспи. But from what I understand, your husband must be quite a wealthy man. Бірақ менің білуімше сіздің күйеуіңіз бай адам емес па шылқыған? How much does he have in his name? Күйеуінің шотында өзінің атында қанша ақша бар? I have no idea. Білмеймін мен оны. No idea. Вообще білмейсің ба сонда күйеуінің қанша ақшасы бар? Nah, вообще білмеймін. Clay is not one of those men who goes around talking about money all the time. Құдайға шүкір, менің Клейтон, менің сүйікті Клейтон жаным сондай еркек. Ол азаннан кешке дейін ақша жайлы әңгіме айтатын топас ақмақ емес ол деп айтты. It was worse than I had feared. Да, бұл мен ойлағаннан әлде қайда страшней ши нәрсе болды. Tell me, I asked after your parents died and the ranch was sold. Бірақ сіз қайтыс болғаннан кейін ранчо сатылды ғой. You must have inherited some money. Бірақ сіздің ранчоңыз сатылған кезде сізге мирас ретінде ақша алған жоқ па? How much was your inheritance? Әке шешеңізден мирасқа алған ақша қанша? Gracious, Құдайым ай, that was 42 years ago. 42 жыл бұрынғы ранчо ғой ол. Сатылып кеткен. Is hard to remember. Есімде де жоқ. I think it may have been around half a million dollars. Жарты миллион доллар ма сондай? Жарты миллион доллар. What happened to that money? Не болды ол ақша қайда жарты миллион доллар? I think it was used up long ago. Оны қайда атам заманда жаратып жіберді қой. Clayton wasn't always wealthy, you know. Менің байым, бай адам бай емес қой. He had to struggle quite hard when he was young. Менің байым жас кезінде жағдай аяққа тұрамын деп қатты жан алысып, жан берісіп еңбек қылған адам бұл. If your inheritance hadn't been spent, егер сенің ақшаң мирасқа қалған жарты миллион доллар жаратылып кетпегенде, it had been kept in conservative investments, егер сен оны жаңа депозитке жаңдай банкке салсаң, do you know what it would be earth today? Бұл 42 жылдың ішінде білесің бе қанша долларға айланатын? God heavens, no. I have never had any head for figures. Білмеймін Құдай ақы, қанша болады, мен вообще ондай санға, цифрға менде желание жоқ қой, менде оны есептейтін. About 10 million dollars. Кешіріп қоярсыз апа, сіздің ана жарты миллион долларыңыз 42 жылда банкте жатып, ендігі 10 миллион доллар болатын уақыт болды. That seems a lot, doesn't it? She said unanswerably. Көп ақша екен ғой, деп айтты кемпір. Еш қызықпайды да. Have you ever wanted to have some savings of your own that you can't manage yourself?
Siz bulay özümün şotumda bir akşam olsun de bulay armandap körgensiz be özü? No, never. Jok. Clayton's very good with money. Menin bayım akşağa son da okuptu. Menin Clayton canım. I am not. Men jokpun koy akşağa. Oy, bu may jürtpun katındar. Osun ayı ilgayın da oladın o. As I told you, I have no help for figures. Ya, aytık o sağa men. Esep, kisap, akşa, makşa deyince başım mı? Miyim aşk edin mi? I knew I had lost. O şerge gülüm gezde, men tındı şarvam deyin. Sonda you'd rather not look at your life, would you? Siz özünüzün ömrünüzü sonda başı bulay. Men bir karamaysız da bulay. Ömrünüzü bulay. Neyiniz yok o değil mi? Now you are correct, doctor. You've been quite kind, but I really am too old to learn new tricks. Doktor endi dürüst koyunca yana ait vatkanım var. Bırak mevcut kart ayıp etmem olanı. Bankı saldı, akşan isipti, şu taşı, onun depozit ağınca oldum. Bəğen isipti, onu ürün oturatın men. Şu kar adam mağam, o pofik de vayt deyip. So men, kızına xabarlastım dağına, aittim deyip. I'm sorry. Кешіріп қоярсыз. Мен іштеңі де істей алмадым. Шешеңіздің өзі темаға кірген жоқ. Барынша бетіп тұрды. Екі рет айтайын деп тұрды кершеңді. Сонымен оны Аллаға тапсырдық. Шешеңіздің не болса ол болсын. Төрт жыл өткеннен кейін мен ол кемпірді мүлдем ұмытып кеттім дейді. Төрт жыл өткеннен кейін маған бір телефон соғады. Алсам, доктор Пек, есіңізде ма, мен баяғы, осыдан 4 жыл бұрынғы, Марта Морхуд деген әйелдің қызымын, сізге осылай хабарласқан. Иә, есімде. Айтпақшы, не болды, шешен қалай, әкен қалай? Сұрамаңыз, жағдай өте нашар. Не болды? Сізбен көрісіп, сол больницадан шыққаннан кейін, 6 ай өткеннен кейін, 63 жасында менің шешем инсульт алып, инфаркт алып, өліп қалды дейді. Алта қайдан кенеріп қалды дейді. Ойбай енді жағы май кондолансыз жағы. Ойбай иманды осын жағы. Деп өздерінші көңіл айтады дейді. Алла алдынан жарылқасын жағы. Алты пейш болсын, алты кенш болсын деген сияқты көңіл айттым дейді. Бірақ мәселе одай емес деп айтты дейді. Не? Менің әкем содан кейін қайттан үйленемін деді дағыны, екінші бір әйелді іздеп тауып, сонымен кездесе бастады. Сөйтті дағыны, енді жарайды енді үйленсең өзі біледі деп отырған кезде, не болды білесіз ба? Күйім инсульт алды, инфаркт. Сөйтті дағыны оң жағы полны парализоваться етті. Оң жағы істемей қалды. Содан біз врач шақырдық. Қыз айтып отыр енді Скотт Пекке. Енді кемпір өліп қалды 4 жыл бұрын. Енді мынау әкесінің әңгімесін айтып жатыр 4 жылдан кейін. Шал құлады. 4 жылда кітап өз-өзі болып 65-те еді. Сонда 69 жасында құлады бұл. Сонымен енді алтыда врачтар шақырып емдеп қайтып нормальный қалпына келтіріп еді дейді. Бұның оң жақсы істемей қалды. Енді оны врачтар әкеп емдеп еді. Полный қалпына келді. Бірақ бір нәрсе келмей қалды дейді. Прикинь, не келмей қалды десей сен. Құдайдың құдіретіне қара сен. Ей, тыңда мына әңгімені. We've got round the clock nurse's aides. Әкемді бағатын 24 сағат қасынан кетпей осы тамағын аузына тосып тұратын медсестралар жалдап қойғанбыз дейді. The problem, проблема ол емес деп айтты дейді қызы. Is the stroke, жаңағы инсульт ұрған көлзе, demolished the area of the brain which deals with numbers дейді. Құдайдың құдіреті. Қалай өлді осыдан кейін адам құдайсыз болады, имансыз болады, сен өзің ойлап қара. Инсульт кеп ұрды дейді анаң дейді, миынан дейді. Бар жер емделіп қалпына келген кезде мидың ішіндегі цифрды цифрға, санды санға қосып есептейтін мидың зонасы бар ма? Титтай бір аймағы иненің ішіндей сол жолды кеп, сол жерді кеп ұрып қиратып парализовать етіп жіберді дейді. He can talk almost as well as before. Әкем қазір сөйлегенде бұрынғыдай қалпында сөйлеп жүреді. Can read, кітап оқи береді.
understand perfectly. Сөйлеп отқан сөзіңді прекрасно түсінем. But I can't even add 2 and 2. Бірақ әкем 2-ге 2-ні қоса алмай қалды. Акалкулия they call it. Врачтар маған бұны акалкулия деп айтты. Сондай аурудың түрі. The neurologists do not see any chance for significant recovery at this point. Бар врачтардың бәрі жаңа не нейрохирургтардың бәрі айтты. Ештеңе істей алмаймыз болды. Сен өзің ойла. 35 жыл бойына өзінің әйелін тиін есептеп беріп отырып, ана әйелінің әкесі мен шешесі самолетте құлап өледі, сосын ранчоны сатады, одан жарты миллион кемпірге қалады, ол жарты миллион долларды бұл үйленеді, жарты миллион доллары бар қызға үйленеді, ақшаны айландырады, бірақ қанша миллионға айланғанбыз әлі білмейміз, ол алда айтылады. Бірақ содан бұл аяққа тұрып, бай бол, үлкен бір қызметке отырып алған. Өте бақуатты, авторитетный адам, өте интеллигент, начитанный, оқымаған, бәлі жоқ. Бірақ өлі өлгенше әйеліне бір тиын артық сұтпайды. Үнемі тек не керек маған айтасың, қаршыңа салам, соны аласың, келесің, отырасың, тиіш болды. Полный контроль мынандай. Енді сондай әрбір тиын есептеп отырған адамның миын кеп ұрған кезінде ана инсульт. Именно есеп кесіп жасайтын бөлім қиратып кеткен. Ана бишара соншама миллионер, ақшасы жаман көп бұның. 2 қосу 2 4 деген білмейді. Ештеңе істей алмайды, сауда жасай алмайды, бір жерге шыға алмайды, бір зат сатып ала алмайды. Бір нәрсе төлеп атса, қанша төлегенін, ол сдача қанша беру керек екенін есептеп шығара алмайды. Вообще тыңдамаған шаруасы. Содан ен не болды? Ен не болды? Әкеміз до того мынадан раздражение болды тағын дейді. Енді үйге медсестра шақ келмейді дейді. Бәр боқтап, боралап, қиратып келгеннің бәр қанды ішіп қойды дейді мынау. Е, не істейміз енді дейді. Былай қара, намысқа тырысып отырмыз дейді. Қыз айтады, ана сол кезде әлі бұл 90 жылдарда оқиға ғой, иә? 88, 87, 89 жылдар болады оқиға Америкада. Сонда әлі нравтың бар кезін қарасайшы. Ана қыз айтады, е, мына әкеміз ұят болды дейді. Үйге әкеп бағайық десек, бағамай отырмыз. Адам шақ келмейді, бәрін қуып жатыр үйдегілерін, бәрін бақ құрып кетіңдер деп дейді. Так. Енді не істейміз дейді. Бұл проблема болды дейді. Сонымен мен енді не істейін? Өліңіз, тіріліңіз, маған енді әкеме мына жағы ми айналып қалған. Әкеме бір көмегіңізді беріңіз, тағы да бір тауып беріңіз. Сонымен тұрмай дейді, менде плотный график, вообще адам ала алмаймын. Бірақ осы мен тұратын қалада тағы да Джакоб Вейнберг деген жігіт бар. Өте мықты психотерапевт. Давай мен соған предлагать етейін. Оның графигін маған қараң, сәл бостау қазір. Соған хабарлас, әкең соған тапсыр, пускай сол барсын. Жақсы. Сонымен мен телефонды бердім, ол алды, кетті. Аумин, Аллаху акбар. Сонымен арада 2 жыл өтті. Мен ол кемпірді де, қызды да, шалды да бәрін тағы ұмытып кеттім дейді. 2 жылдан кейін біздің өзіміздің жаңағы психотерапевттердің жыл сайын жиналып семинарда жанда опыт алмасып, кім қандай оқиғаға ұрынды, қандай жаңа оқиғалармен кездесті, қандай ауру түрлері шықты, қандай ем түрлері шықты, опыт алмасамыз дейді. Сол жерге баяғы менің 2 жыл бұрынғы Жақып досым келді дейді. Сосын тұрды, оған сөйлеп кетті, Жақыпқа сөз кезегі берілді дейді. Сол тұрды айтты де, құрметті әріптестер, мен бір страшный оқиғамен бетпе-бет келдім Америкада. Енді Құдай басқа бермесін, енді мен өзім таң қалып отырмын осындай оқиға ұрынғаныма деп дейді. Неге деп еді? Мына Скотбек осыдан 2 жыл бұрын мені көрсетіп қояды дейді еще. Маған звондады тағы, бір қыз тауып берді. Ол қыз тұрды тағы, маған осылай әкеме көмектесіңіз деді. Барып әкесіне барып қарасам, әкесінің жаңағыдай есеп қисап жасайтын несі крышасы кетіп қалған дейді. Бірақ қалған жерінің бәрі сап сау ананың дейді. Сонымен алдындағы жарайды мақұл деп, сонымен мен дейді соңғы 2 жыл сонымен жұмыс істесем деп өзім өліп қала жаздым дейді. Өзім жынды болып кетіп айналдым дейді. Апта сайын жолға беріп, ай сайын жолға беріп. Енді мен қазір 5 өзім бір байқаған бір странный құбылысты мен сендерге айтайын дейді. Я айт дейді. Біріншісі мынаның несіне психозына қатысты дейді. Бұл дейді вообще странный адам дейді да. Мынандай жынды деп ойлайсың ғой дейді. Мына жаңа қамақ қойған ғой жоқ, хосписке апарды дейді. Барсаң дейді, дотово оқымаған бәлесі жоқ. Менің отырып алып мынандай интеллектуалдық соғысқа кірген кезде, философиялық кітаптарды талдаған кезде аузыңды аштырмайды дейді. Кәдімгі отырғызып қойып та сөйлеуіңізді турап тастайды дейді. Соншама ілім білімге шылқып тойып алған адам бірге бірді қоса алмайды. Вообще сауда жасай алмайды. Вообще тыңған шаруасы. Енді соны тұрып тағын дейді. До того ана адам тиран болып үйрене беріп
біреуге бұйрығын өткізіп, біреуге әмір бере беріп, да такой степени үйреніп кеткен ана дейді. Әңгімелесіп отырған кезде медсестраға кіріп, дәрі ішетін уақытыңыз болды ма, дәрі ішіңіз деп ана бұйырып қалса, боқтап, боралап, жет атасынан ана жер жебіріне жерге тығып жібереді дейді. Вообще араласу шумаңдар менің тірлігіме деп дейді. Енді мен уақытым болып қайту керек қой енді 1-2 сағат отырғаннан кейін дейді. Кетейін десең, до такой степени наглый кетпейсің, менімен әңгімелес. Мен мына жерде бір өзім болам, жалғызтан жапа шегім деп. Наглы үстіме киіп алған плащым түймелерін шешіп отырдым жерге деп, ана мен қинап отырғызып қояды дейді. Зорға қашып шығам ана бәледен дейді. Мен бұл осындай адамды көрдіңдер ме сен дейді. Енді өзі дейді, мына сұмырай дейді. Жаман қорқады дейді жалғыздықтан және хосписте өлімін. Үйімде өлім керек деп армандайды дейді. Үйіне қызы жақса дейді. Әкемді үйге келсе дұрыс болар еді. Үйде өзіміз бағайықшы деп атыр дейді ол сорлы бағайықшы. Өзінің ол да бір сенімі бар біреу болып тұрса керек енді шамасы. Лай балалар қыздары жақсы дейді. Енді үйіне жіберейік десек дейді, адам шақ келтірмейді дейді. Бәрін ана бәрін тірлігіне араласып кеткен ғой анау. Контроль жасай береді, контроль жасай, үйтуге болмайды, бүйтуге болмайды. Тек соның айтуымен жарып тұрады. Бүкіл семьяның бәрін жатқызып тұрғызады. Енді хосписке кеп қамап қойып өк дейді. Медсестра, врач, мен, қарауыл, кім бар анжы? Соның бәріне бастық қойып кеткен анау дейді. Енді амал жоқ, не істейсің енді дейді. Үйіне шығарайын десең, үйін бездіріп жібереді, мен қалып кетсең, бізді бездіріп жібереді. Енді бұны ауру дейін десең, кітап бойынша сөйлесіп қарайтын болсаң, бұл сап-сау адам дейді. Бұны сау деп шығарып жүру керек негізі дейді. Кітап бойынша ол сап-сау дейді. Яғни, саудың тамағын ішесің, аурудың сөзін сөйлейсің деген сияқты ол қазақшасы. Біріншісі осы дейді. Енді екіншісіне қараңдар дейді. Бұл бұның мына неге қазіргі жатқан хоспистегі жағдайына, мына қарттар үйіне дейді. Сен білесің ба бұның қандай адам екен деп айтты дейді. Мынаның личный капиталы 30 миллион доллар дейді. Не деген сұмдық мына, ойбай. His net worth was about 30 million dollars. A full-time nursery and coverage excuses didn't even represent a luxury for him дейді. Бұл дейді да, ана 24 сағат адам жалдап қоятын шамасы бар ондай дейді да, бірақ соны істей алмай отыр ғой бұл дейді. There was no physical reason for him to require nursing home care. Бұған бір физический, бір туалетке шығуына көмектесетін, я тамағын алып беретін, көмектесетін, вообще ешкімнің қажет жоқ. Сартылдап тұр мына шалым дейді, аяқ қол балғадай дейді. He was too abusive and manipulative дейді. Бірақ адам айналасында адамдардың бәрін жаншып, таптап, басқарып, манипуляция жасаған кезде бәрін ығырып жіберді дейді. The family couldn't bear for him. Өзінің семьясы шыдай алмайды бұл албастыға. Сонымен не істеді дейді енді? Бұны мынандай ақшасын төлейік деп жекеменшік неге берейін десең хосписке қарттар үйіне. Зар илейді дейді аналар. Ойбай құрт мұны албасты шалды. Әкеме ақша төлемек төл. Алтын төлесең де алмай құрт мұнан деп. Ана больницадағы қызметкерлердің бәрін манипуляция жаса, бәрін деген істетіп, тентек қылып жіберді. Жекеменшік хоспистерін бәрі отказ берді сатына оңбағаннан. Енді не істейміз? Үкіметтікіне жіберді дейді бақ құрды. Олар не істеді дейді? Олар алды дағыны бұны ана ең бишара, ең сорлық, ең қараусыз қалған туысқаны жоқ кедей кепшік жаңағы бомждар бар ма қалып кеткен солар жататын жерге апарды да сол жерде жатып оңбаған аузы жыбасы жыбырлап бәрі манипуляция жасап командалық жетіп алып байлап қойды ананы дейді. Most of the time for the past 2 years he had to be restrained. Бишараны дейді байғыз соңғы 2 жылын тек кроватқа байлап тастадық қой дейді. Денсау оның. Бұлай қиратып сындырып жатқан ештеңе жоқ. Ана аузын жабу үшін байлап қойдық ананы дейді. Не істейміз енді дейді. Сендер осындай оқиғаны көрдіңдер ме дейді. Енді үшіншісін айтайын сендерге. Мен бір нәрсені байқадым дейді. Маған қызы баласы келіп жылап айтты дейді. Әкетай құлың болып кетейін. Қолыңнан келген бәрін жасаш. Сенен бірақ нәрсе сұраймыз. Әкем тек қана біреуді бақылайтын, біреуді езіп жаншатын, біреудің ішкі тірлігіне араласатын, біреудің еркіндігіне қол сұғатын мінезін қойса болды. Тек соны. He would change his mind. Ойын өзгертіп берсең болды. They kept the house open for him to return to. Әкеміз бүгін келсе есігіміз ашық. All he had to do was change his mind. Тек ойын өзгертсінші Құдай үшін. He could have been sitting at home, үйде отырсын, reading and enjoying sunsets.
Әкеміз үйге келіп, анау қызарып батпар атқан күнге қарап, кайп болып отырса сол жетер еді дейді. Баяғыда білесіңдер ме, әдемі қартайған адамдар, шалдар ауылда, анау үйдің сыртына шығады дағыны, бір орындық қойып қояды да, ана неден патадан келе жатқан сиырлар менен сосын анау кезектен келе жатқан қойлар бітіп пытыр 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 шөп жеп келе жатқан кезде ар жақта қып қызыл күн батып бара жатты. Ана үйдің артындағы ана кімнің Тұрсын мен Үсеннің ана Чико Асанның атасының аты кімді Шағырәлі. Шағырәлі атамыз ана батып бара жатқан күнге қарап ана қойлардың бытыр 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 жантақ жеп келе жатқанына қарап кайфстап отыра ма? Сол Шағырәлі атамыз ұқсап отырсыншы дейді да тек ана күннің батқанына қарап дейді. Болды бүкіл жағдайын жасаймыз дейді. Қанды ішті ғой мына қанды ішті дейді. Енді бізде де Қазақстанда зар илеп жатқан адамдарда есеп жоқ. Не үшін? Бәрі мына жігіт күнінде полный осындай семьядағы властьтың бәрін қолына аламын. Ақшаның бәрін мен билеп төстеймін. Бәрін өзім жатқызып тұрғызамын деп мына жігіттер келеді отырып алады. Қартаяды. 65-тен кейін бәрін кіршісі кетеді тура осылай. Сүйтеді дағы келінің де тірлігіне араласа береді, кемпірдің де тірлігіне араласа береді, немеренің де тірлігіне араласа. Жексұрын боп, ана қайға құртарын білмейді. Әйтеуір далбасылап енді әкең жынды болса байлап бақ деп далбасылап бірдеңеге отырады ана байғұстар. Оны өткізіп тастайтын қарттар үйінде де жоқ. Қарттар үйі келсін, біз оны жаңа байлап қояйық, қамап қояйық десе де намыстанады ана баласы әкесін қарттар үйіне өткізіп жіберді деп айтады деп. Көрдің ба, мынау соның түбінің бәрін талқандап жатыр. Не үшін болды осының бәрі? Қаяқтан шықты бұл бәле дейді. Ата болып surrounded by children, grandchildren, балдарының немересінің ішінде interesting friends to talk with, достармен әңгімелесіп бір ата болып әңгімелесіп өмір жайлы көрген білгендерін айтып отырса бұл жоқ қой, жоқ бұл бәледе. Келсе бәрін контрольге ұстайды. Ауру бұл дейді. But that he was the one thing he couldn't do. Біздің мына сорлақ болған бақытсыз әкеміз жасай алмаған бір ақ нәрсе бар. Give up control. Біреуді бақылау, біреудің өміріне араласу, біреудің еркіндігіне қол сұғу деген ауруынан бұл аяқ алмады дейді. Қараңызшы, Құдай қалай ана бишараны тентек қылып жіберді. So he rotted away among the comatose, endlessly obsessing about his bowels because they were the only thing left that he could control, screaming at the iris because he couldn't manipulate them or get them dance. Ана жерде больницада жатқан кезінде дейді, ана медсестралардың бәрін бұрынғыдай жатқызып тұрғызып айтқан істетейін десе біреу тыңдамай қойды дейді. Алды дағыны бәрі әкеңнің аузын пәлен қылайын деді дағыны. Дәріні қинап қинап беріп аяқ қолын байлап тастады дейді. Tied down in bed. Төсекке таңылып yelling at closed doors in endless terror. Қорқып айқайлап жатты ол бишара сол жерде дейді. It was so pathetic. Не деген жалқы бишара көрініс мынау. Енді төртіншісін айтайын ба дейді. Мына жындыға дейді, мен өзім былай агностикпін ғой дейді, Құдай бар болса бар шығар, бірақ мен өзім тірлігімді өзім білемін ғой деген сенімдегі адаммын ғой дейді. Ана шал датау мен тентек бұл жері жазады дейді. Не деген сұмдық дейді, қасына жолап біткен адамның бәрін манипуляциясы билеп төстеп соның бәрін үстінен Құдай болып отырып алатын тек өзінің личный қалаулары мен таңдау вкустарының бәрін талғамдарының бәрін айналасындағы адамдардың бәріне таңып мен қандай цветті жақсы көрсем соны сондай цветті кесіңдер, мен қандай тамақты жақсы көрсем сендер тура сол тамақты жейсіңдер, мен қандай киноны жақсы көрсем сол киноны сендер көресіңдер, мен қандай саяси ұстанымда болсам сендер сол саяси ұстанымда боласыңдар, мен қандай философиялық бағытты дамытсам сол философиялық бағытқа сендер де түсесіңдер, дінге деген көзқарасым қандай болса сендер де тура сондай діни көзқараста болуларың керек. Соны ана жындыны көзқарасын айынтам мынаны айтып не де сен мынау енді Құдайыңа қарасаң елдің бәрін контроль жасай бергенше өзің контроль жасамайсың ба деп ана бишараға дейді әңгіме айтамын деп дейді. Өзім діндар болып кетуге сәлақ қалдым дейді. Татабы ана жындымен жынды боламын деп дейді. I still don't know if I believe in God. Мен өзім Құдайға сенемін ба сенбеймін ба өзім әлі білмеймін. But I can't tell you this. Бірақ бір нәрсені айтайыншы дейді. If I should ever be in his situation. Мен ана бишара шалдың орнында болсам I am going to choose to become a believer дейді.
Құдай ақ деп айтайын жігіттер, ана шалдың орнында болсам мен қас тақуа болып, осы иман келтіріп, ана жерде believer, верующий болып көтеретін дейді. And lastly, ең соңғы айтайын дегенім, I present the case to celebrate. Бір қуанышты хабар бар дейді. Clayton Morehouse, жаңағы шал, had a massive stroke on Friday. Осы өткен пятницада тағы да инсульт алды. And died the day before yesterday. Кеше емес, оның арғыны бахидан фәниге аттам. Аумин, Аллаху акбар болды дейді. Thank God, the poor man is finally gone. Құдайға мың да бір шүкір, бұл бишара шалдың азапты өмірі осымен тәмам болды дейді. Так. Бұның бәрі ештеңке емес. Бұның бәрі әлі кіріспе. Кема енді басталады, мынау анализ жасайды енді. Әкеңді көзіме көрсетеді қазір. Так. Бұның алдында біз айттық. Үйленуге өзі негізі себеп болатын уважительная причина екеу деп, біреуі көкірегі хикметке толған әдеп, иман, ғылым, білім, өнерге бейім болатын алғыр көз ашық ұрпақты тәрбиелеп шығару үшін үйленуге болады. Давай екеуміз үйленейік. Екеумізден туған балаға сондай тұрып тәрбие береміз. Бізден шыққан бала әдеп пен иманның, ғылым мен өнердің айнасы болсын. Давай. Давай, Фарукам. Келістің, қоластың, үйлендің. Сол үшін шымылдыққа кірдің, и бала дүниеге келді, екі жақ жабылды дағын, ана баланы өсіріп шығарды, шақалат қылды. Жақсы, бірінші себеп өзін ақтады, түсінікті. Енді екінші себеп деген кезде friction, яғни ерлі зайыптылардың бірін-бірі рухани қайрауы деп айтты. Үнем бір-бірін бір-бірінің жабайы, тұрпайы, бей рухани тараптарын кесіп, жонып, қырқып отыру арқылы бірін-бірін рухани толықтырып, әйелді, ерді бірге рухани дамып, өмірінің соңында екеуі данышпан, кемеңгер болып кету керек. Және сол фрикшнді біз сол үшін жақсы көреміз. Яғни егеліп, қайралып, сүйкеліп, бір-бірін қажап отырып, екеуі надандықтан шығып кету керек. Сондықтан біз қажалып, үйкеліп, әйеліміз, күйеуіміздің, күйеуіміз, әйеліміздің минустарын жойып, шауып, жоңып отырып, сондықтан біз жаңа адамға айналамыз. Сол үшін үйленуге тұрарлық деді. Енді адамды қай жерден құриды дейді. Осы фрикшнның философиясын білмейді. Яғни семьяда вообще фрикшн болмау керек. Егер ешқандай қажау, қайрау болмау керек, құлақ тыныш болу керек. Или әйел 100-100 аузын жауып үн өшіріп отыру керек. Или күйеуді сондай ақ тұрып тәпит ету керек, бажына. Вообще сөйлемеу керек ол. Ақша табу керек, карточкасына әкеліп өткізу керек. И вообще ақшаны қай жаратқаны вообще сұрамаусын болу. Диттағыны әйелдері күйеуін илеп, миын жеп, неше түрлі интрига ойнап, абысындардың арасында тағы интрига ойнайды, ағайын туысқандармен жауластырып, үйтпейді, оқшаулатып, ана оқыған көз ашық малтабар еркекті бөліп алып шығады тағына, сосын соны сорып жатады. Ана күйеуі фрикшнан шаршайды, сөйтеді тағына беріледі. Енді көрейік. Так, it's not difficult to see how such a pattern is friction avoiding. Я, бұл қиын емес дейді, мынандай нәрсені көруді. Friction avoiding деген сөз жаңдай семьядағы ырың-жырыңнан екеуінің жаңдай текетіресінен қашқысы кеп тұратынды көру қиын емес. They needn't be any friction at all when one partner is utterly comfortable giving all the orders and the other utterly comfortable taking all the orders. Енді ойлайды дейді жаңдай. Біреуі comfortable giving all the orders. Біреу өзін комфортын сезінеді дейді. Giving all the orders. Барлық бұйрықты мен беруім керек. Other utterly comfortable taking all the orders. Екіншісі дейді. Толық бұйрыққа бағынан не айтсан сенің заңды ол кетеді дейді. Indeed, many marriages survive well past the golden wedding anniversary on just such a pattern дейді. Я дейді. Баяғыда көбіне дейді. Өткен замандарды қарап отырсаң дейді. Адамдар жаңда алтын тойға, күміс тойға қалай жететін еді дейді. Осында мен жететін дейді. Біреуі полный король болып, екіншісі полный үнді өшіреді. The only problem with it is that it is not good for the spiritual growth of the partners involved дейді.
sen deyit ana 30 жыл отастық 40 жыл шейдесіп тұрдық деп ана күміс тойынды алтын тойынды жасауға асықпай тұратыр дейді. The only problem, where единственный бір проблем бар дейді. Ол не десе, сен өз үйленген кезіңде білесің ба дейді. Friction жасау, бір-бірін қайрау, қажау арқылы сен өзің надандығыңнан құтылып, сен болмысың ашылып, іштегі жатқан жауһар сыртқа жарқырап шығып, сен кеменге данышпан адам болуың керек дейді. Сол мынау дейді, екі жақтың біреуі толық үстемдікке жетіп, екінші жағын тәпит еткен кезде екеуі де рухани өспейді, өркендемейді. Просто так әжей семьяны ұстап тұрады күшті. Былай, мына мемлекетті қарудың күшімен ұстап тұрған мына Солтүстік Корея болмаса, мына Россия сияқты болып қаласың. Consequently, what happens in healthy marriages that survive is that somewhere between the 5 and 10 year mark, the domination partner becomes tired of having of making all the decisions, and the submissive one becomes fed up with being bossed around all the time. Indeed, ал енді healthy marriages, денсау, жақсы семьялар қалай шығады білесің ба дейді. 5-10 жылдан кейін я еркегі, я әйелі есін жинайды тағыны, үйдегі бір жағы, бір шетіне қарай жүк ауып кетті ғой енді дейді. Яғни билік я әйел жағына, я күйеу жағына толық көшті. Сол кезде тұрады тағыны айтады дейді. Я болды, мен тойдым мынаған. Сенің командаңмен жақсы тұруға, давайте келісейік енді. Менің правам қай жерде, сенің правың қай жерде. Сөйтіп екеуі ана билікті, семьяда билікті теңдей бөлген кезде семья қайтадан нормальный состояниеге келеді. Then the couple begins the difficult process of negotiating a more equitable power balance in the relationship. Давай на отношениямызды де бұдан былай жаңағыдай бір-біріміздің личный шекарамызға кірмейік. Енді кімнің правасы қай жерден бітеді соны білу керек, мынау болмайды мынау. One of the not infrequent causes of the divorce in the first 15 years of marriage is that one of the partners strives for the healthy balance while the other continues year after year to insist upon remaining totally dominant or totally submissive. Көбіне ажырасып кететіндердің көбісі осынан болады дейді. Көрдің ба? Infrequent. Уф, так. One of the partners strives for the healthy balance дейді. Енді адамдар ұмтылады, strives, while the other continues. Екіншісі жалғастыра береді дейді, жыл сайын дейді. To insist upon remaining totally dominant or totally submissive. Біреуі полны, тотальны власть менің қолымда болады деп айтады дейді. Или болмаса, біреу тотальны бағыну керек болып қалады дейді ана жерден. Based on our daughter's account, Martha Anna Morehouse did make one attempt at creating a healthy system, but then cave in. А қызының маған баяғы айтқанына қараған кезінде, Марта деген әйел жас күнінде, алғаш келін болып түскен кезінде, ол кәдімгідей мына семьядағы системаны балансқа келтіремін, яғни 50-де 50 жасаймын деп тырысқан ол дейді. Бірақ caved in, сынып кетті ол дейді. Ана күйеуі, тиран күйеуі сынып тұрса да дейді. It would probably have been better had she gotten divorced. Олар лучше ажыраса салу керек еді сол жерде дейді. Ана әйел кезінде кету керек. She might still be alive today. Егер сол кезде ана тиранның несінен тырнағына шығып біткенде, қазір тірі болады. And possibly her husband, соответственно, оның жаңағыдай мүмкін күйеуі де younger than ол кезде жас, might have learned from his wife's living that not everything can be controlled. Сол кезде жас күйеуі ана алтын қасықтай әдемі келіншегі болды, мен сенің тиранияңа шыдай алмаймын деп кетіп қалғанда, ол да адамды ешқашан толық билеп төстеп контроль жасай алмайтынын түсініп, оған да ақыл кіретін еді дейді. Ана әйелі толық бағын топырақ болып кейбін сынып уже тряпка болып кеткеннен кейін ана күйеуі ойлады, да все болды, значит осылай өмір сүру нормально, мына кемпірді мен енді өзімнің құлым сияқты қолдана берсем болады дейді. Тағыны аштан өлмейтін ақшаны беріп қояды, ал өзінің счетында 30 миллион доллар бар, даже врачқа барып қаралатын ақша да бермейді. Так, note, I just referred to the power balance in marriage system. Мен сендерге осы жерде бір нәрсені айтып жатырмын дейді. Marriage is a system. Бұл неке, үйлену, отбасы болу, шаңырақ көтеру деген нәрсе, ол кәдімгі система дейді, жүйе ол жұмыс істеп тұрған. Since marriage is an organization, себебі үйлену, семья деген бұл организация, бұл бір ұйым. It is anyway also a system. Семья құрылды ма, міндетті түрде ол жерде система болу керек. Яғни семья қалай жұмыс істеп тұрады. Біздің құрған отбасымыз қандай жүйеменен жұмыс жасау керек, өмір сүреді. And recall the basic tenet of system theory. Енді осы жердегі систем теориясына оралайық. If you alter one component of a system, егер сен жүйенің ішіндегі бір гайкісін, ер шайбысын ауыстыратын болсаң, then the other components must also change for the system to survive. Онда
бүкіл системаны, жұмыс істеп тұрған системаны сақтап қалғың келсе, бүкіл гайк шайбасын бәрін ауыстырасың дейді. Үйткені біреу-біреуіне сәйкес келмейді. Мына Қазақстанда сияқты ғой, не үшін мемлекет жүрмей жатыр деген кезде система болды уже ауыстырма, ол бүкіл кету керек ана жерден. Яғни ол бір Тоқаевтың ана шал бәріміз ақмақ қылды ғой 2019 жылы. Міне мен тақты түсіп бердім, не дейсіңдер міне? Міне Қазақстанда демократия бар. Ауысып отыр ғой міне система бізде де. Власть транзит власти жүріп жатыр ғой деп. Бізді бір топас, ақмақ, оқымаған, сауатсыз, әріп танымайтын бір чорт біреуді ойлайды ғой сол шал. Айналайын, сен ол бір шалды әші орнына түсіп берген түкті деп ол өзгертпейді. Тұтас система ауысу керек деп айтатын себебі сол. Әрі сен парламентіңде басқа система, сайлау туралы заң да өзгеру керек. Ана ип туралы заңдар да, ана МПО-лар да кету керек ол жерде. Бәрі мектептен бастап, сен ана конституциядағы баптардың бәрін өзгертуің керек. Ана бір ғана семьяның амандығына жұмыс істеп тұрған неприкасаемость деген статьяның бәрін құртуың керексің сен. Сол ананың бәрі құрып бұчыт болған кезде ғана мынау сенің бірдеңе істейді. Ал енді өтірік перденің артына тығылып сол жақтан жаңағы ананы басқарып отырып қатырдым деп атаның басы саған. Көрдің ба ана система деген сондай нәрсе. Бір жер ауыстырма, бәрін ауыстырып тастауың керексің дейді. Семьяда тура солай. Оның бір гайкасы шайбасын ауыстырдың да бәрін ауыстырып тастауың керексің. Так. Marta Ann could have succeeded in assuming more power within the marriage only if Clayton had succeeded in learning how to relinquish power. Бұл жаңағы екеуі де трагедиямен аяқталған Анна мен Клейтонның семьясын қалай сақтап қобалы қолатын еді дейді. Марта билікке ұмтылу керек еді. Мына семьяда менің де сөзім естілсін да, біздің де бір айтқан бірдеңелеріміз өтсін да, мен жерде деу керек еді. Ал Клейтон болса болды, мен шамадан бәрінің еркіндіктеріне қол сұғып кеттім. Мен енді бұдан былай араласа бермеймін де, ол артқа шегіну керек еді дейді. Сонда ғана үйдегі билік бөлінсе, 50-де 50 болған кезде ғана семьяны сақтап қалу мүмкіндігі бар. I could have assisted her when I saw only with her husband's consent. Мен оған дейді, көмектесе алар едім дейді баяғыда, осын 6-7 жыл бұрын жолыққан кезінде кемпірге. Мен оны тірі аман алып қалып, семьясын гүл жайнатып жіберетін едім дейді. Только с одним условием, егер ол күйеуі келсе. Without the consent, күйеуінің келісімі болмаса, I was helpless. Кешіріп қойарсыз, мен ешқандай көмек жәрдем пайда жоқ. Because my real patient was not so much an unhealthy woman as an unhealthy system. Мерған жолыққан әйелдің тек қана проблема жан дүниесінде емес, денсаулығында емес, оның семьясының денсаулығы шырып кеткен, оның семьясының системасы шырып кеткен. Ана оңбаған тиран күйеу, сондай оңбаған системамен семья құрған, и ол система жұмыс істеп тұр ана жерде. Ол қызына да қыздар байға тиіп, басқа жаққа көшіп кетіп, зорға деген өздерін аман сақтаған ғой, ана күйеу әкелер ішкітірліктерін араласа бергеннен кейін. И бұндай случай Қазақстанда өте көп. Жаңағы әсіресе тиран енелеріме өте көп көрдім. Қызы күйеуге тигеннен кейін даже Оралға тие ма, Атырауға тие ма, мына Алматыда отырып басқарып, не ішіп не жегендеріне дейін қадағалап, ана жаңағы қандай кредит алды, қанша жапты, кімге кім ақша аударды, соғымға кім қанша жинап, бәрін араласып, соның бәрін өзі арқылы шешім қабылдануын талап ететін сондай тиран енелер. Мынадан ол енелеріне аталар бар ана жерде. Сен ойнаған екесің. Сондықтан мынау деген өте опасный нәрсе, ана семьяда билікке ұмтылу деген. Мысалға Қазақстанның бір ауданында суицид өте жоғары. Сол жерге барған кезде сөйтіп айтып жатыр, қарашы дейді, өткен айдың өзінде ғана ма мектептің ішінде бес па сондай жастардың арасында суицид оқиғасы болды ана мынау деп айтып жатыр. Соған осы логотерапия осылар айтады, ана себебі ол отырған жер не емес, мынау этникалық өзбектер отырған жер ғой. Ол жерде мынау баяғы консерваторлық система қалып кеткен, үйдегі ата бәрін басқару керек деген. Содан ана мысалға сол үйдің баласы, ол мен мұқлисім, даже осы жерде отырғанда болуы мүмкін, сол айтады, білесің ба дейді, мына датава уже мына ескі система қанды ішті дейді. Мен өзім дейді оқыған адаммын Алматыда дейді, білдей бір инженермін дейді, 400 мың теңге ма 150 мың теңге ма айлық аламын дейді. Енді келіншегім дейді мына жерде дейді азаннан кешке дейін салпаңдап дейді мына махалланың ішінде самсасын пісіріп, палауын пісіріп, ата мен енем бағып жатыр дейді. Сен сенесің ба Санжар дейді. Мен мына әйеліме халат әпере алмаймын қазір дейді. Неге десем, ана карточкамды әкем алып алған дейді. Сөйтеді дағы өткенде барып жаңағы карточкамды берші, мына енді келініңізге бірдеңе алайын деп, тапқан ақшаңды міндетсін, жаңағы карточка менде болып тұрсын деп отырсың, мә жинап ал, мен сені асырап бақтым деді де карточканы бетіме лақтырып жіберді дейді. Қарашы дейді енді, былай енді өйтіп ұстап отыра берсең мына әйеліме обал дейді де. Ол бейшара тойға барғысы келеді, туған күнге барғысы келеді, ол да шыққысы келеді, қалаға барғысы келеді, жаңа ортамен араласқысы келеді.
ана сап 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 ана махалланың ішіне қамақ болған бешара тауып ба бір деген сияқты өмірін бүкіл өмірін тауып кепенің ішіне өткізетін дейді да енді дейді оған бір киім алып беріп бірдеңе қылайын десем дейді мынау дейді тиран отырып алды дейді енді ол қартайып жатыр иә ал шалдың деп крышасы жайлап ол сол контроллер ұстағаннан кетіп жатыр ал баласы өте ақылды өте сондай ақ жүрек керемет адам енді бұл семьядағы системаны анау жаңағы бізде жаңағы махаллада ана атамыз үкам орнатып отыр енді ана жерде бірақ мына баласы енді сол системаны қиратамын мен деп күресіп жатыр қазір и біраз жерге барды да қалды и сол жердегі сол аудандағы бұл қазір бір күрескер осындай есі дұрыс әңгіме айтатын бірден бір адамға айналды так енді бұл әңгімелердің бәрі ештеңке емес бұған дейінгі айтылғандардың бәрі бұның бәрі ойыншық болып қалады қазір сондай әңгімелер айтылады вообще есіңнен танасың жалпы there are two types of power political and spiritual өзі жалпы әлемде екі ақ биліктің түрі болады біреуі саяси билік екіншісі spiritual так political power ол не ол to influence others through coercion саяси билік ол біреуді мәжбүрлеу сындыру қудалау жолдары it is the power to hire and fire бұл жерде иә жұмысқа аласың иә болмаса құйрығынан теуіп қоясың to punish жазалайсың in prison түрмеге отырғызасың even to kill тіптен болмаса өлтіріп тастайсың оны or to threaten such things осының бәрі жаңағыдай угрозамен жүреді political power has nothing to do with wisdom or benevolence саяси билік деген естеріңде болсын былай ол даналыққа benevolence-қа негізі қатысы жоқ ол одан шықпайды it doesn't reside in person or her character саяси билік адамның болмысында болмаса характерлігінде өзінің тұлғалығында тұрған жоқ It resides solely in money or position. Саяси билік екі нәрседе болады. Қызметте, креслода, тақта, или болмаса ақшада. This is why it is often referred to as temporal power because these things are temporary. Бұл билікте ақшада өткінші болғандықтан соған жабысқан кезде сенің билігіңде жұртқа жүргізетін үкіміңде уақытша болады. Мысалға мына бізді 30 жыл билеп төстіп, ақырында тоңқалаң асқан шал сияқты. They can be stripped away overnight. Бір түннің ішінде билігінен айырыласың. Justice Clayton stroke stripped him of his position as chairman of the board and of the capacity to count his wealth. Біздің жағдайымыздағы мына Clayton деген шал сияқты. Яғни бір түннің ішінде қызметінен де айырылды. Екі қоса алмай қалды дейді. Сорлы қалды ол бешара дейді. Так, енді сәл шыдаңдар мұны. Бір жарым бетте бітіреміз қазір. Сосын хикмет тыңдаймыз. Spiritual power is the power of to influence others through own is one's own being. By example, by kindness, by humor, by wisdom and love. Ал рухани қуат билік деген не ол білесің ба дейді ол басқаларға тек қана өзіңнің болмысыңмен мінез құлқыңмен ғана кіресің ол жерге by example өзің мысал болып өрнек болып өнегелі өмір көрсетесің by kindness қайырымды боласың by humor сенде юмор болу керек яғни ашық жарқын сондай жақсы әзіл қалжыңды дұрыс ұстай алатын болу керек by wisdom дана болу керек and love махаббат бәрін жақсы көріп сүйіп адамдарды алаламауың керек it is exercised at least as often by the poor and as the wealthy by the lowly as the high and mighty бұл рухани биліктің тамаша жері мынада дейді бұған ақша пақшаның қажеті жоқ тек өзің ішкі жан дүниең болса жетіп жатыр және бұны кедей де бай да қызметі бары да қызметі жоғы да яғни шопаннан бастап қойшысынан бастап патшасына дейін бұны қолға түсіре алады indeed is hallmark is humility жалпы топырақ сифат сынықтық мінездің негізгі айрықша белгісі осы the more spiritual powerful become People become the more worried they are that their power is the gift from God. Өзін өзі рухани тәрбиелеу арқылы билікке қол жеткізіп, айналасына ықпал ете бастаған, айналасын өзгерте бастаған адамдардың бәрі бірден бір нәрсені сезеді. Бұл Алла Тағаланың маған берген бір сыйы. Сөйтеді тағыны, but God's power acting through them. Мына Құдайдың құдіреті, Құдайдың power, қуаты мен арқылы манифест жандай, сыртқа қарай шығып жатыр деп, олар сөйтіп ойлайды. And usually they are surprised by the extent of their influence for the good. Және бұл рухани адамдардың бәрі жаңағыдай тәңірден келетін рухани күш қуат оның денесі арқылы айналасына қоғамға ұрған кезде оның ықпалына оның әсеріне және оның мәңгі бақи сақталып қалатын күш қуатына қарап өздері қайран қалады дейді spiritual power is invariably civil бұл өзі рухани билік деген нәрсе өзінің тума табиғатында тәңірлік сипатында ол өзі civil нағыз civil деп отырғанымыз сол яғни адамгершілік ақыл парасат ода бір иләхи бір табиғат бар political power may be exercised with civility or it may be exercised with the grossest incivility ал саяси биліктің айырмашылығы не
саяси бийликти эгер жакшы адамдын колуна түсө, аны дурус пайдалана берет. Ал эгер мына казыркы Кремльдеги отурган кортук сыяктуу умбагандын колуна түшөтүн болсо, я болмаса аны арсыз шалдын колуна түшөтүн болсо, онда алар ал бийликти алат дагы элин, халкын тонап, тоздуруп, халкынын баарын согушка айдап, аны жерде аппараттагы танкынын ичинде тирдей өртөнүп кетесиң анадан. Сонтан бийлик деген нерсе тек руханий күч кубаты бар адамдын колуна түшү керек деген әңгіме келе жатырмыз. People have an unfortunate tendency to think of political power and spiritual power as opposites. Мынау халықтың арасында, қарапайым халықтың арасында таяз, терең емес түсінік бар дейді. Не ол дейді? Яғни саяси билік пен рухани билік бір-біріне оппозиция деп ойлайды, бір-біріне қарама-қарсы, бір-біріне антоним деп ойлайды. Бұл қате көзқарас. The reason for this tendency are not hard to understand. Бірақ жұрттың солай оны қате түсінуінде түсінуге болады. Оған да себеп жоқ емес. Не үшін? Political power is achieved by ambition. Саяси билікке амбициямен қол жеткізеді. Spiritual power is not achieved at all. It often requires of the practitioner the renunciation of ambition. Ал керісінше, сен рухани билікке қол жеткізедім деген адам амбициясынан, ұрттырған амбициясынан бас тарту керек болады. Жалпы солай ғой енді. Жұрттың түсінігінде. Political power has everything to do with control. Саяси билік деген нәрсе не ол дейді? Бұл бәрін контролға ұстауға тырысады дейді. Сонымен байланысты бәле дейді. Spiritual power has much to do with surrounding control. Ал рухани билік дегеніміз не? Рухани күш қуат. Ол дейді surrounding control. Ол бақылауға сені біреудің бақылауына мойын ұсыну деп түсінеді дейді. Олай емес жігіттер дейді. Political power is a matter of externals and spiritual power a matter of what is within. Яғни саяси билік ол сыртта. Захир дейді ол. Захирде көрінеді. Spiritual power ал рухани билік қайда көрінеді? Matter of what is within. Ол ішкәлемнің ішінде көрінбей тұрады. Ол батин дейді. Біздің арабшада. Біздің дін тілінде. Political power enormous attempts its possessor to lose touch with or is humanity and thereby forsake the path of spiritual power. Енді мынау дейді political power enormous attempts. Саяси билікке келген кезінде бұл адам сонда қызықтырып өзіне тартады дейді. Оны адамдар дейді, оны байқамайтын болса, lose touch with earth or its humanity. Өзімен де контактсын жоғалтады. Ішкі дүниесінен айрылып қалады. They ever forsake the path of spiritual power. Сөйтеді дағыны, мынау рухани жолға қарай ол өлсе аяқ баспайды. It is no accident, therefore, that there is something of tradition within certain religions that political power is best avoided. Сондықтан да жалпы жұрттың көзқарасында, діни жамағаттардың арасында, яғни ең дұрысы саяси билікке араласпаған. Вообще ол бәлеге жоламаған. Ол құрсыншы. Сол патша не айтса, сол бағын отыра берейікші. Я. Патша құдайын жерде көлеңкесі деп, бәрі сол сүмелік болып отырады ән жерде дейді. Сосын әкеңді көзіңе көрсетеді ана дейді тиран. But this is simplistic. Black and white. Айналайындар көзіңді ашып қарасай дейді. Simplistic. Қарапайым нәрсе ғой. Black and white. Ақ пен қара сияқты көзіңе бадырайып көрініп тұрған. Which like all simplistic thinking can get us into trouble. Бұндай қарабайыр, саяз, таяз түсініп, get us into trouble. Бұл сенің басыңды арылмайтын бәлеге апарттыға дертең дейді. Не үшін дейді? Яғни мына рухани күшті болған адамдар саяси биліктің оны билеп төстеуіне негізі рұқсат бермеу керек, ана талап ету керек. Сен үйтуге хақың жоқ деп. Мен не үшін мен сенің топас приказдарыңа мойынсынуым керек? Не үшін мен саған тол құл болуым керек деп айтуым керек? Үйтпейтін болсаң, онда әкеңді көзіңе көрсетеді. Мысалға қазір көз алдарында көріп отырсыңдар міне. Spiritual power жоқ, рухани күш қуат жоқ. Не істеді Кремльдегілер алдыдағыны? Ана байғұс, бәлен бай мың, 100 мың ба, ана 18-19-дағы мұрынбоқ балдардың бәрін танктың ішіне отырғызды, мен саған деді айдатты да жіберді. Are we to leave the governance of our organization and the institutions to the spiritual infantile? Сонда немене? Сонда рухани бай боламыз, рухани өсеміз деп. Сонда біз не? Мынау светский контораллардан, жұмыстардан, кәсіптерден сонда бас тартып кетуіміз керекпіз ба? Бәрі рухани бай боламыз деп, бәрі жұмысты қоюымыз керекпіз сонда? At what cost to society? Бұның құны содан кейін қоғамға қандай болып келеді? Бұл жағдай қоғамдық институттардан бас тартып, мен пәкпін, мен тазамын, мен рухани адаммын, мен ойбай қоғамдық істерге араласпаймын, мен саяси істерге араласпаймын. Ойбай Алла сақтасын, саясат кірпір деп сыртқа шегінудің артын неге әкеп соғатын, оның құны саған білесің бе қаншаға түсетінін дейді. Would not the most spiritual power people be the ones most likely to handle political power gracefully? To exercise such power without succumbing to its temptations, its corrupting influences.
Ey, sen adamın ruhani küştü, ona ruhani işinden bay, ruhani bunun boyunda küş kuat var de, sen onun kanday kriterimin ayıplayısı bilesin mi? Deyin? Ol koluna ustap durgan bilgdi, kançalıklı tiyimdi koluna alat, soğan jutulup kete mi, joğalı jutulmay mı? O sonunun esep deled. Onda ruhani küş kuatlı koluna tüsürü arkayı bilgdi tol koluna tüsürgen, bırak so bilgi jutulup ketpegen, özüne saray salmagan, onda dinnin basında durgan paygamber Muhammed Hazretim aleyhissalatu vesselam. Неге ол онда сүйтип айтпад мисалга? Меккеликтер менен отурган кезде жигиттер мына саясий бийликти мен шаарбам жок. Бул саясат деген лас тирлик. Давайте өздөрүм жерде анау келсек, короче, мен мына жерде өзүм бир районду бериндер, мен өзүм мухлис мусулмандарды жыйнап алып, ошол жерде Куранды тафсирлеп, зикримди айтып, ошол жерде тынч гана өзүм отурайын. Сендер ан жакта билгендерин истей бериндер. Бирок жанда төлө десең, малоптарын төлөйүн, э, махма деп. Мына сүйтип айтпайды ол мисалга. Э, Кудайдын да позициясы неге жесткий мисалга? Нав егер Куран рухмен келетін болса осы жерде Алла Тағала Муса пайғамбарға уахи түсіреді. Сен мен елшің боласың да, мен саған екі керемет берем. Біреу қолың лампыш көп жанады, біріншісі, екіншісі сенің қолыңда қаса таязыланған айналады. Енді осы немен рухани бай болып, жүрегінде қазынаны ақтарып жүре бер деп айтпайды. Оған конкретті команда береді. Так, Египетке барасың, Мысырға барасың. Ол жерде тақтың үстінде өзің құдаймын деп жариялаған бір оңбаған тиран отыр. Барасың, соны төңкересің, екі мұжизамен. Бірақ қат сөйлеме, өте көркем сөйле. Мындай жеке мындай басына тие намысына тиетін сөздер айтпа, просто мынай по большому счету әңгіме сесің да. Мұса барады, текетірес басталады, соңы немен бітеді? Ең соңында тиран тақтан аударылып Қызыл теңізге батып аумин аллаху акбар болады. Ал біздің пайғамбарымызбен тірескен саяси билікті қолына ұстап отырған адамдардың бәрі немен бітті ақыр аяғында? Өлгені өлді, өлмегені төрт аяқтап зірлеп келіп кешірім сұрап сол жерде бәрі шахада тайып мұсылман болып кейін бәріне қызмет беріп соны мына цивилизацияны көтерді. Сол ислам өркениеті қоғамға орнады. Бірақ сол биліктің бәрін қолына алғаннан кейін неге ол пайғамбар өзін сарай салдырмайды? Нағыл өзінің басына барып жаңа бірдеңе соғып алмайды? Нағыл 16 жасар қыздардың бәрін жинап алып гаремде жатпайды? Неге ол тақуа болып өледі мысалға? Сонда сен дейді ана адамның шынымен пайғамбар екенін, шынымен ананың әулие екенін, шынымен де ананың өте қуатты, оның бойында күш қуат, рухани қуат бар екенін қалай білесің, қалай өлшейсің деген кезде оның қолына ұстап тұрған билігімен есептейсің. Сондай билікті қолға ұстап тұрып қалай үстінде бір көлікпен отыра береді? Қалай қарапайым үйдің ішінде? О, баяғы жаңағы Мединада алғаш көшіп барған кезінде ансарлар соғып береді, мынандай балшықтан соққан, төбесі мынандай пальман жапырақтармен жауып жауып қойған әшейін ол қазіргі біздің құдай біледі деп айтайын, біздің мына ең кедей қазақтарды соғып алған оралман қазақтардың қарақалпақстаннан көшіп келгендердің арып ашып келіп оны алып соққан времянкілерінің өзі ол үймен салыстырған кезде әлдеқайда сапалы шығар деп ойлаймын. Соның ішінде тұрып Меккені алғаннан кейін де ансар достарына айтты, мен сендерге адал болып қаламын. Мединаға барған кезде сендер мені қарсылап алғансыңдар, мен сол Мединада дүниеден өтемін. Меккеде туды, Мединада дүниеден өтті. Екіншісі Махатма Ганди. Ол да патша болды, Англия империясын талқандады, үстіне әшейін жалғана ана беліне ақ матасын өзін орап алып сонымен ақ жүріп бүкіл 47 жылы Индияның несін егемендігін алып берді ғой Англиядан. Сондай билікті қолға ұстап тұр ана адамның рухани адамның мықтылығы сонымен есептеледі. Сөйтіп отырып тоқырлатып ол тоқал алмайды, сөйтіп отырып ол хан сарайын соқпайды, сөйтіп отырып ол астың асылын жемейді, тонның қамқасын кимейді, өзінің бала шағасына жағдай жасамайды. Ана билікті датабу ол әшейін құрал ретінде ғана қарайды. Киносын көрдіңізші Махатма Ганди деген? Келесі премьер министр маған десе, мұсылманнан болсын, ода тұрған ештеңе жоқ, елді әділдікпен басып тұрса болды деп әңгімені соғып отыр. Елдің бәрі шошып кетті, ұлтшыл индустардың бәрі ойбай билік мұсылмандар ақ қойса тындық деп, сонымен ақыры Пакистанмен бөлініп тындығы қырылып. Сондықтан бұл адамның рухани күш қуаты ана билікті қолындағы қаншалықты ол әділдікке, халықтың игілігіне жұмсай алады, сонымен есептеледі. Так, how could someone grow into the further reaches of spiritual power? Адам рухани қалай өседі дейді? Without the experience of political power to learn from. Егер оның қолында саяси билік болмаса дейді. Сен рухани өсу үшін сенің қолында бір билік болу керек. Сосын барып айтамыз, мына адам шынымен де рухани өте мықты екенін қара. Қолында қаншама рычаг бар, қаншама тендерді ұстап отыр. Соның өзінен тендерді әрі ойнатып, өзіне не коттедж соққан жоқ мына адам. Не платный салоннан машина мінген жоқ. Сол баяғы ана 93 жылғы объемы 2-2 маздасымен әлі жүр мынау деп.
А биздегилердин баарын курган жери сол ғой. Не үчүн адамдарда руханий ықпал жок? Себеби баары 25-20 жасар тохолдорду тохурлатып алган красавицалар бар касында. Бэ, ойла, ана руханий жолда жүрмүз деген адамдардын минген машинесинен ана туруп аткан үйүн көрүп шошуйсуң ғой. Ана татабы ана садакаларын баарын жыйнап, ана эсирген кезинде ойбай, не деген акча анау? The problem with Clayton was not that he possessed political power, but that he refused to learn spiritual power. Біздің бишара, жаңа хосписте өлген Клейтонның жағдайы дейді да, оның проблемасы не дейді? Ол дейді, осы рухани күш-қуат деген нәрсенің бар екенін білгенде жоқ қой ол дейді да. Яғни, ол билікті қолына алды, оның қолында ақша арқылы семьяны ұстап отыратын билік болып, билік түбіне жетті деп айтпаймыз дейді. O birlik polygon bu da onun kolunda değil. Prosto bu ruhani birlik deyken derseniz nazarga algan yok. One of the great hazards of political power is that it can be used to insulate us from life deyip. Jalpı sayasi birliktin kaup kateri kajerde deyip. Eğer sayasi birlikte bayhap sutamaydın bulsan ruhaniyatsız. Eğer onun kasında canday tanrılık alemden geletin bir kosumça ilim kabattas turmaydın bulsan canday insulate us from life. O bizde izolyasyon yapsaydı. Neden ömürden enhance from life's lessons. Бүкіл өмірден алынатын даналық сабақ ғибраттың бәрін талқандап жүреді. Алысқа бармай-ақ, мына жағы қаңтар оқиғасының кезінде бүкіл билігінен айырылып, бүкіл отбасы мүшелерімен жағдай ықпалдан айырылып қалған, тоз-тозып, тентіреп, масқара болып кеткен семьяны алып қарандар. Не болды солар? Рухани билік, рухани байлық туралы айтты ма сол? 30 жыл бойы әуелі экономика, одан кейін мәдениетті өтірік соғып-соғып, не қазақ тілін қатырған жоқ, не Қазақстан тарихын көтерген жоқ, не қазақтардың санын өсірген жоқ, не қазақтарға баспана берген жоқ. Өздері отырып алды, жеп, ана Голландияға барып, 70 миллионға, 100 миллионға яхталарды салдырып, бүкіл Германия, Англиядағы ана атам заманнан қалған замықтарын бәрін сатып алып, білген істеп кетті. Не болды енді? Тынды шығарбасы міне. Мен мына қазіргі Кремльде қортықтың түбіне сол жетті әні. Есіріп, оны қой деп айтатын Россияда ешқандай рухани билік жоқ. Ананы алттағыны қораға кірді де кетті. Енді бұл басына түскен бұл бәледен бұл оңайшылықпен құтылмайды енді. Ананшама өлген, жарылған, екі жақтан да өліп жатқан солдаттар бар, қирап жатқан зданиелер бар. Оның бәрін ертең ағаға шақырады. Ол бітпейді бұл тірлік. Ана салып тастаған санкциялар ол бір салынғасын қайтып алына ма, алынбай ма, алынса қашан алынады ол? Өлі сұмдық қой ананың несі деген. Артынан келе жатқан оны ойлап қой, бәрі айтып қойды өздерінше, ой Россия аштан өлмейді ғой, картошкасын жеп жата береді деп еді. Бүгін алыптан мә саған деді, ей жылда ана егіншілердің егетін, диқандардың егетін картошкасының 60% шетелден экспорттан келеді, айналайынан импортталып мына жаққа қарай. Білесің ба, биыл енді картошканы да кіргізбейді, егетін картошкаң да жоқ келесі жыл деп отыр. Бұл деген страшный нәрсе. Clayton Moore has obviously intelligent man. Енді қарашы дейді мына шалды. Өте интеллигент адам оған. He would have observed others struggling with the issues of the old age. Е, ол дейді жас кезінде дейді да, қартайған адамдарды көрді ғой дейді да. Сол кезде дейді, қартайып, сәтсіз қартайып өліп жатқан адамдарды көрген кезде содан ғибрат алса болады ғой дейді да. Адам қартайған кезде өстіп бишара болып қалады екен ғой деп. Ешқандай сабақ алған жоқ дейді. Surely he could have figured out that the central issue is one of the learning how to give up control. Ана келініне, баласына, немересіне жексұрын болып, қақпас, қақпас, өлсейші өл бұдан да. Сенің жаның не құдай алмайды деп айналады. Кемпірің айтып отыр, балдарың айтып отыр, келінің айтып отыр, сонда оқиғаларды көргеннен кейін, оббана, біреудің еркіндігіне қол сұғу, біреудің жеке өміріне қол сұғу, біреуді бақылап ұстап отыру дегеннің страшный, опаснейший, сенің өміріңді күл талқан қылып жіберетін бұл бір бәле екенін көріп, сен жас күніңнен бастап біреудің еркіндігіне қол сұғуды қоюың керек едің ғой дейді. Ана шалдан кеткен қателік. But spiritual power is to some extent a choice. Бірақ естеріңде болсын дейді. Адамда әмән да таңдау еркі бар. Айналайын, spiritual power, рухани билікке қол жеткізу үшін адам таңдайды саналы түрде. Мен рухани билікке қол жеткіземін, рухани өзім тәрбиелеймін, біреудің ішкі тірлігіне араласпаймын, біреудің еркіндігін шектемеймін. Сен біреудің еркіндігін шектемей, өзіңнің еркіндігіңді өсірген сайын сен соғұрлым мықты бола бересің. And the will is free to choose. Адамда ерік бар ғой енді таңдауға. To remain stupid. Емесе топастық ақымақ надан болып қаламын десең де оны өзің білесің. Таңдай енді. Топастық таңдайсың ба? Жоқ әлде даналық таңдайсың ба? Кет енді шық енді бір жағына. So he refused the devocation to old age even though it meant living his last years in such pathetic
torment deyip. Muna topastın topastı oğan sonca mı deydi? Vocation deydi. Oğan prizvanya. Kudaydan tanrılık ündü keldi o deydi. Daj kartayıp ana hospiske tıktı o. Kaptar yine apart deydi. Su gözde deydi. Boldu koysa işim lan deyip. Anday. Bireyde baklavut deydi. Onu da tüngen jok deydi. Sütü dağını dakansa tağında ujasat deydi. Pathetic torment. Sonday bişara adamın janaş itin azap ben korruktu. Bastan şeyip 2 yıl sürdü it tök öldü deydi. Eğer isterinizde bolsa, bunun altında biz vacation degen tahırıp ötülgen, sol jerde tangırlı ündeu degen bolgan, yani tangırı tağılı bir adamga jeke-jeke özü ün katat, onu özünün jandayı oranına jumsay, çakırat, bırak ol tangırdın ündeuine adam oy kulağına aşıp on kulak türeme, türmeme onu özü bilet degenimiz. Bırak sol jerde bir sırak boldı. Jalpa tangırı tağılı bükül adamzatka ortak vacation, yani prizvanie, onu bir ortak bir iske çakırama, yani vacation'nin objektifti bir forması bar mı degen sırak bolgan. Сол кезде бул жооп берди. Я, бар. Кандай деген кезде барлык адамга жас кезинде бир гана vacation берилет. Объективдүү, стандарттуу, ортак баарыбыз умтулууга тийисти. Баарыбызга ортак келип турган бир үн бар таңгырлык алемден дейт. Ол не десе? Сәтті даналык менен картайып, картайган кезинде кызмыр карт эмес, казыналы картка айналуу. Таңгыр тагала ар бир адамды сәт сайын, сагат сайын, минут сайын жас жигиттердин баарына, жас кыздардын баарына болды қой. Күйеуіңді контрол жасаған тоқтат. Үйдегі бюджетті контрол жасаған тоқтат. Жігіттер болды қойыңдар енді. Үйтіп ол әйеліңді илеп төс, билеп төс дей бермеңдер. Оның ішіктілігіне араласа бермеңдер. Не істейсің оны? Ол да бір бөлек жаратылыс. Оның да өзінің қалаулары бар. Оның да өзінің жақсы көретін киносы болады. Оның жақсы көретін тамақтары болады. Оның өзінің көргісі келетін кинолары болады. Оны көрсетсейші, не істейсің оның бәрін? Көрдің бе? Осының бәрі біреудің тірлігіне араласқаннан басталады. The problem of Martha and Morehouse was there in caving in. Енді біз мұжерде бағандан бері естеріңізде болса, мынау шалды кінәлеп келе жаттығы, ана шал оңбаған, ол контроль орнатты, тиран, андай мерде қыз келіншектердің бәрі құдай беріп қалды қазір бәрі. Шул мен оқып отқан жоқпын комментарийді, бірақ примерно догадываюсь, ішімнен енді сезіп отырмын, мына жердегі жаңағы қыз келіншектердің бәрі ойпымай растап өтірік пе, біздің де сөзіміз сөйлейтін бір қазақтың еркегі шықты ау, 100 жаса Санжар, молодец, шөмірек көз баса берді, ұрып отыр ғой. Жаңағы ана оңбаған Клейтон құры сен саған сол керек, ол 2 жыл саған аз, сен вообще 20 жыл азап шегуің керек еді деп тоқтайтындар, қыздар, не надо забегать вперед, сәл тыңдаңдар әңгімені, қазір сендерге де таяқтың бір ұшы тиеді, сол кезде көздерің көгеріп қалмасын. Жай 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 жазыңдар да мына комментарийді. Ол не дейді? Біздің Марта апай caving in, жас кезінде сынып кетті ол дейді. In forsaking, бастатты, the quest for political power, семьядағы саяси билікке араласудан ол бастатты. Не үшін? She also forsook her spiritual growth, дейді. Ол семьядағы саяси биліктен бастартам деген кезде автомат түрде рухани биліктен де бастартады, дейді. Не үшін? Себебі екеуі сиамский близнецы сияқты кіндіктер байланып қалған, дейді. Саяси биліктен бастартқанда рухани кетесің, рухани биліктен бастартқан кезде саясиден кетесің. Қараш қандай әдемі философия, не деген мынау сауат, не деген анализ, қалай мынау соны точно түсіп отыр. Ана біздегі топастардың бәрі көрдің бе, білмеймін мен вообще саясатқа жоқ, араласпаймын мен ондайға деп отырады ғой. Әкеңді көзіңе көрсетеді ертең сол ынжықтығың үшін. She not only settled for having no money of her own, she also settled for having no head for figures. Ол өзіне тиесілі ақшаны контроль жасаудан бас тартып қана қойған жоқ дейді. Сонымен бірге settle for having no head, өзіне ондай бір мен тек қана ақшадан деген жоқ, no head for figures, мына есеп қисапты жүргізетін миын істететін нәрседен де ол бас тартты дейді. Яғни мен миым ашып кетеді деп еді, сол соның кесірінен дейді, менен шыққаннан кейін 6 айдан кейін өліп қалды ол дейді да. She virtually stopped thinking. Не үшін? Себебі қара, virtually, практически stopped thinking, ойлануды вообще тоқтатып тастады дейді. Негізі ол есептеп отыру керек қой, үйде бюджет қайда, ана ақша қайда кетіп жатыр, қайға жұмсап жатсың. Ана біздегі әйелдерді мына ақымақ еркектер сөйтіп отырғызып тастайды, ақша көп табады дағы ана әйелдің каспийіне мына айда мынаншадан артық жаратпайсың деген сияқты қойып қояды да, и өздерінің счетын көрсетпей ұстап отырады, жаңағыдай кодтар жасап тастайды да. Ал енді мысалға менің де тамыр таныс араласқан жігіттерім өте көп, кедей болып жүрген кезінде ойбай мен байтсам үйтемін бүйтемін анау мынау деп далбасалап жүрді да, кейін аяқ астынан байып кетті тендердің кезінде лақита қалып жаңағыдай. Солардың бәрі әр қаладан жаңағы командировка барған жерінен бір любовница тауып алады, сөйтеді тағына ана любовницалары қойына бір кіріп шыққаннан кейін айда талапты күшейтеді,
акча сурайды, алар жасырын жолдор менен аларда акча жибере берген, жибере берген семейнин бюджеттин белем бай процентин ана любовницалар жеп коёт ан жерден. И оны энди ана айел контроль жасайын десе, аны жасатпайт. Төбөлөш сосын айтат да, кош-кош арымжын көйүп кет дейт да, ана власть берет анаган. И ол одан сайын кесире түшөт ан жерден. Сонун айтып атырмын да, бул апасы нерсе себеби семейнин бюджет деген бакылануу керек ана жерден. Баары мийим ашып кетти. Эмне үчүн да мамлекетти семьямен салыштырат? Яны семья деген бир кичинтай гана клетка мамлекеттин. Әр бір семья дұрыс системамен жұмыс істеп тұрса, бүкіл мемлекет дұрыс жұмыс істеп тұрады дейді. Енді мемлекетте не үшін жаңағыдай бардак болады деген кезде, мына саяси билікке тақта отырғанына, қазіргі отырған Тоқаевқа болсын, парламентке отырсын, оған рухани тараптан ықпал ететін елде рухани тұлғалар жоқ. Яғни spiritual power бізде жоқ. Сондықтан олар ықтырып отыратын, оларды қорқытып отыратын, оларды састырып отыратын сондай өтімді дуал ауыздармен, ей, мынау не істеп жатсың, үйтесің, бүйтесің деп айтатын елдің ішінде көкірек көзі ашылған. Яғни Шәкәрім сияқты, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы сияқты, Бекет Ата сияқты, жаңдай Айғожа Ишен сияқты тағы толып отқан, жаңдай нағыз көкірек көзі ашылған тұлғалар жоқ. Өздері куклағып жасап қойған, ана президент әкімшілігінен бір кукланы апарып отырып, жаңа біздің рухани жетекшімізді біреу сайлап қоятындағыны, ол рухани жетекші мына жаққа командовать етудің орнына, олар бұл жаққа командовать етеді. Ана жиналған жамағатыңа айт. Бұл жұмада көп қатын алу туралы уағыз айтыңдар, патшаға бағыну туралы хадистерді бұрқыратындар деп аналар отырып та манипуляция жасайды. Соның кесірінен мына адамдардың бәрі саяси билікке араласпаймыз. Біз тек рухани бай болсақ жетеді дейді дағыны, мемлекеттік бюджет бақыламайды. Мемлекеттік бюджет бақыламағасын не болады? Олар Самұрық қазына, Итбай, Күшікбай жағына, утилиз болып бәлешірбәлі дегеннің бәрін ана семьядағы шайкалар, шпаналар, ұрылар, ананы алаттағыны. Бүкіл Қазақстанда сатылған мұнай, алтын, уран, газ не бар? Түскен ақшаның бәрі келеді дағыны. Оны бақылауымыз керек біз ғой, біз құқықта көкеп, мына бюджет қақы кетіп отыр. Ана әйелдердің ақшасы қайда? Балдардың ақшасы қайда? Мектептегі балдардың тегін ішетін айранның ақшасы қайда? Оны айтады, оны бақыламайсыңдар. Көрдің бе ананы? До такой степени мемлекеттің бюджетіне келіп түсетін ақшаның бәрін бақыламайтын қып, Самұрық қазынаны бітеп, соның ішін семьяның шайкасы кіріп алған, семья мүшелеріменен. Ойына негесе соны істеген. Бір де бір журналист, бір де бір юрист ананың ішінен тұмсығын таба алмайтын болған. Бәлен бай миллиард қарыз алып мемлекетті отырғызып жіберген. Мына қазіргі президенттің ештеңе істей алмайтын себебі сол. Себебі ана экономическая дыра дейді, барған жерінің бәрін опырып кете берген, алар бақылатпайды. Сондықтан да ана мемлекетте журналистер жаңағыдай бюджетті бақылауға келіп запрос жіберген кезінде әкім қаралардың бәрі бірден көрсетуге тиіс болатын себебі сол. Мына былтыр білесіңдер ма, наурыздағы Шымкенттің акиматында дауыс шықты. Наурыздың кезінде бәленбай миллион бөлінген, соны алтана неге ЕОФ-қа ма порталға қойған. Шымкенттегі ана белсенділер алтан сақ тексеріп тағын, ЭКОКО тоқта, мынанша миллион бөлініп отыр, сен жердегі шараның бәрі мынандай айқай шу төбелес ырың жырың, ең соңында сол жердегі былай елдің арасында құрметті болып жүрген чиновник болып енді жұмысын бастап жатқан қазақтың жас жігіттерінің бәрі абыройларына кір жұқтырып алды, жұмыстарынан қызметінен кетті. Мысалға көрдің ба, ана бюджетті бақылап отырмаса. Енді осы аналықты мемлекеттегі болып жатқан оқиғаны өзіңнің семьяң алып келіп саласың. Яғни күйеуі ана әйелінің жаратып жатқан семьядағы бюджетте қатын ана ақша қайда кетіп жатыр? Себебі оны күйеуі бақыламай карточканы әйел алып қойса, онда ол атты төркіндеріне сықыртады, ана отырып алады дағыны. Себебі барлық ол әйелдің ең әлсіз жа ахиллестің өкшесі сияқты әлсіз жері сол, жаңдай шешесіне қарап дегенше деңелерді асырғысы келіп тұрады. Ол каналдарды бітеу өте қиын. Былайша айтқанда ол жерде де распилка жүріп жатады жаңдай. Соответственно жігіттерде де сондай. Ана әйелдер күйеулерінің де семьяның бюджеті, семьяға мынанша ақша түсті, қайда кетті деп есеп қисабын алып отырмаса, ол енді еркектерде төркін деген понятие жоқ, оларда көңілдес деген түсінік бар. Сондықтан бұл сызып-сызып шығып кетуі мүмкін. Ал семьяның бюджет осындай әділетсіз жолдармен шашылды ма, үйдің берекесі кетеді дағы ма, сонымен ары қарап тындым. Сондықтан мынаның айтып жатқанын көрдің ба, мынандай нәрсеге жеңіл қарамайды мыналар. Маған мән берсеңдер сендер дейді, үйтіп ондай топастыққа түспеңдер дейді, надан болып қаласыңдар сендер. Ештеңе емес, тұратыңдар, қызықтың көкесі болады. Так, the issue of the unbalanced control of money in their marriage was symbolic of the pervasive disease in the whole system. Ана әйелдің күйеуінің ақшасын 30 миллион доллар барын білмейді, өзің ойлайсың сен, ана әйел. Еще ол өзінің ақшасы. Баяғы жарты миллион доллардан ана крутит етіп, 30 миллионға жеткізген.
Ишим мынаган керек жарагында өзүм аперем дейт. Шын менде бул жаңа андай керек, мындай керек десе аны апере берген. Соған мына табынып жүре берген ғой. Менің жағы кім еді мына Клейтоном деген сонда қамқор. Мә, не сұрасам соны апереді. О, сорлы, сорлы, сормаңдай, сормаңдай. Эй, о сенің ақшаң ғой, 30 миллион доллар болып тұрған анау. Ішінен психотерапевтке барып көрінетін саған сағатына 70 доллар ма төлейді сонда? Мына жерде айтады, сағатына 70 доллар. Сонда 70 доллар бермей қойған анау. 30 миллион доллар бар адам. Сол қатыны бәнжадан шыққаннан кейін 6 ай дөл қалды ғой. Өзі еще екінші қатын аламын деп құтырып жүр. Құдай алып тұрып өзін бұрып еді. Екі екіні қоса алмай ақырында тамды шығарасыз. Көрінді ме дейді? Система дейді. Мына осының ақшаны бақыламайтын мынаның топастығы дейді. Ана әйелден кеткенге баң айттым ғой ана. Шалды боқтамай тұратындар қыздар қазір сендерге удар тиеді, жай-жай у вас болады деп. Соны айтып отыр енді. Ана әйелдің жіберген қателігі ақшаны бақыламайтын семьяның бүкіл системасын бұлғап жіберді дейді. Так, in abrogating all political power within this system дейді. She had placed her soul in hands keeping дейді. Енді көрдің ба дейді? Әйел мен political power-ге, саяси неге үйдегі араласпаймын, финансқа араласпаймын деген кезінде дейді. Автоматты түрде дейді. Ол өзінің жанында өткізіп жіберді дейді анаға. Күйеуіне. Even to the point of rejecting the psychotherapy дейді. Даже сондай деңгейге дейін отказ берді дейді ана әйел. Яғни ақшадан, бақылаудан, саяси биліктен бас тартып болды. Сенің айтқаның болсыншы, маған құлағым тыныштығы керек. Әйтеуір өз ішіп жеп жүрсем болды, сенің қасыңды салпаңдап. Жаңағы пәленшенің әйелі күшті, күйеуінің вообще миын жемейді деген атаққа алданды ма, алданды ма? Біз оны аржағын құдай біледі. Біз оның бұлғатынды өз көзбен көрген жоқпыз. Бірақ ол сол ақшадан отказ беріп, биліктен отказ берген кезінде психотерапиядан да ол отказ беріп жіберді дейді. Автомат түрде кіріп кетті соның ішіне. The result of her choice of political impotence was ultimately дейді. Оның осы үйіндегі саяси несі таңдауы дейді. Impotence was ultimately that of spiritual and intellectual impotence дейді. Яғни саяси импотенциясы, импотенция деген енді қуатсыз деген сөз ғой негізінде. Яғни бұның саяси қуатсыз мақамға түсуі положениеге немен бітті аяғы дейді. Spiritual, рухани and intellectual impotence. Яғни ол рухани және интеллектуалды тұрғыдан импотент болып қалды. Миы да жұмыс істемейді, и рухани да, и өзінің өмір жайында әңгіме болып отырса, ми машит, ми машит деп отыр. Соны тынды. Бұны қазақта не деп айтатынын білесіңдер ма? Миым ашиды деп айтпа дейді. Жаным ашиды деп айт дейді. Мына қойшы, миым ашып кетті. Ана әйелдердің де мына әйелдер еркектерін тапит еткен кезінде ана ызыңдай бер, ызыңдай бер, ызыңдай бер, миын жеп қояды дағыны, күйеу қойшы, миы ашып кетті, осы тиіп қойсыншы дейді. Ана власть беріп жіберген кезде ана злоупотребление басталады. И соответственно күйеулері де андай дікің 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 деп енді ажырасайынсы уже 3-4 балалы болып қалған семья, ол ажырасу керек, оның той өтіп кеткен, үйді бөлу керек, әңгімесі қойшы дейді да соны мойынсынады. Political and spiritual power are separate phenomena, but they may go hand in hand. Былай қарап тұрсаң дейді, саяси билік пенен дейді, spiritual power, рухани билік. Екеуі екі феномен ғой, екеуі екі құбылыс дейді. But they may go hand in hand and often shoot дейді. Бірақ ол екеуі дейді, мынандай тонның ішкі бауында біреу бір-бірімен бүйтіп байланысып тұрған нәрсе. Екеуі негізінде бірге жүру керек. I believe we all call that to spiritual power and the friendly means to political power as well. Естеріңде болсын дейді. Біз ананда рухани баю, рухани күш қуатты туралы айтқан кезінде сен дейді уже friendly means сен рухани күшті адамның қолына негізінде саяси билік те келеді дейді. Мына қазақтардың жаңағыдай не үшін Астанаға, Ақордаға сөздерін өткізе алмайды? Не үшін олар ешқандай олармен санаспайды олар? Себебі елдің ішінде аузы дуалы, өзінің өткен өмірі шақалат, ешқандай өмірінен мін таба алмайтын адамдар жоқ. Өйткені біздің күрескер тұлға болып жүрміз деген жігіттердің өзінің жас кезінде барып артын қопаратын болсаң, өлі аналардың репутациясы деген быт-шыт шығып кетеді. Жас кезінде үйткен, бүйткен, ақша ұрлаған, любовница ұстаған, бір қызыңге аборт жасатып кеткен, 99 қызбен жатып тұрған, и соның бәрін интернет заманында қазақта ананы алдына лақтырып жібереді, болды тынды. Сондықтан ондай репутациясын бәрі былған біткен адамдардың аузының дуасы кетеді дағына ана биліктің санаспайтын себебі сол. Мыңқ-мыңқ етіп бір екеуі барса, жаңа мен ақынмын, жазушымын деп бір медаль ма, орден ба, тағады да Алматы шетінен бір екі бөлмелі квартира береді немересіне, соны бітеді шаруасы. Since civility is organizational behavior that is ethical in submission to a higher power. И вообще,
Бұл біздің сен civility is organizational behavior. Бұны айтында айттық қой, біз civilness деген не деген кезде бұның бәрі ұйымдық жаңдай жүріс-тұрыс, мінез-құлық. That ethical ол адамгершілікке жатады. Бұның құрамында адамгершіліктің ұрығы болады. Қай кезде submission to higher power. Егер сен мына Тәңірі Тағаланың волясына, соның қалауына, ерік-жігеріне өзіңнің нәпсани қалауларыңның бәрін сындырып, соған ерікті берсең ғана. Так. God calls us to power. Жаратушы Құдай біздің қуатты, күшті болғанымызды қалайды. Біз соған шақыра дейік, қуатты болсаңдаршы, құлдарым күшті болсаңдаршы, не мына сүмірей бәрін тірек болып кеттіңдер дейді. A major characteristic of civil women and men is their eagerness to help others grow into power. Негізі байқайсыңдар ма? Мына адамгершілігі мол адамдар біреуге көмектесуге неге үйтіп алқынып тұрады дейді. Себебі олар біледі дейді. Біреуге көмектесіп, біреудің қамын жеп, біреудің бақыты үшін күрескен кезінде өзі рухани өсіп тұрғаны өзінің абыройы артып, күш-қуаты күшейіп кетеді ана жерден дейді. Civil behavior is empowering behavior. Естеріңде болсын, әрбір адамгершілік іс-қимыл қадам сенің бойыңа қосымша күш-қуат құйып отырады. Сен күшейгенсің, күшейе бересің. Адамгершілікке тісіңмен жабысқан сайын сенің рухани күш-қуатың арта береді. А қай кезде ол құриды? Құдайдың мендей де сүйген құлы бар ма екен? Мен осыншама ұлы тірліктер бітірдім. Енді мен халқыма қалай еркелесем де жарасады деп, сөйтіп жаңағыдай бейхамдыққа салынған кезде, сол кезде қасықтап жиған абыройым шелектеп тұрып төгіледі сол кезде. Сондықтан да мына рухани жолға түскен адам ең соңғы демі үзіліп кірпігі жабылғанға дейін мен қарабет, мен топырақ, мен бейшара деп басын көтере алмай жататын себебі сол. Себебі қатты абырой өсіп кеткеннен кейін ел жұрт оған садақа береді, оған көмектеседі, оған влияние жасайтын жаңағыдай ықпал еткісі келіп, оған машина алып бергісі келетін, үй салып бергісі келетін адамдар көбейіп кетеді, соответственно рухани күшті адамға. И ондай рухани мықты адамның маңайына жаңағыдай паразиттер жиналғыш болады одан кейін. Сосын олар сыбырлайды. Сіз сондай күшті рухани адамсыз, кереметсіз, Құдай сіздің енді майда шүйде күнәңізді кеше береді, сіз уже жәннатқа кіріп тұрған адамсыз, ол уже почти что деп әңгімені соққан кезде, енді сіздер оны көрмеген шығарсыздар, мен енді сондай рухани ортада көп жүргендіктен мұндай әңгімелерді өте жақсы білемін, және өте көп көргем және естігем, және бұл қиссада да келеді. Жаңағы Сүлеймен Жүсіп пайғамбар ана Египеттің атынан өзінің әкесімен кездесуге баратын кезінде, ана әкесі қарсы келе жатқан кезінде айтады ғой, мына мен туған әкем аттың үстінде тұрып сәлем бере алмаймын, мен түсемін дейді. Қасында отырған уәзір не дейді? Жүсіп әке, аттан түсе алмайсыз, сіз айбынды Мысыр мемлекетінің атынан келіп тұрсыз, Мысыр мемлекетінің абыройын түсіруге болмайды. Біздің дініміз бойынша әкесіне аттан түспей сәлем беру әдепсіздік болады, ол ұят болады десе, енді осындай ұлық кең кешірімді рахым Құдай сіздей ұлық пайғамбардың меліш күнәларын кешпегенде кімнің күнәсін кешеді? Не қылған ұлық Құдай ол оның соны кешпесе деп соғады ғой. Соған Жүсіп пайғамбар сақ етіп құрчоққа түсіп қалады дағын, аттан түспей атасына сәлем беріп еді, артында тұқым қалмады, Құдай оны жазалады дағын, дені шіріп кетті дейді ғой. Көрдің, мына жалпы рухани биліктің өте нәзік, кез келген сәтте уысынан шығып кететін себебі сол. Так, there are times in child raising. Мынандай нәрсені айтады. Иә, дұрыс дейді, біз контроль орнататын кездер болады дейді. Қай кезде дейді? Бірақ жағдайда дейді. Бала кішкентай кезінде, өсіп келе жатқан кезінде, ненің жақсы, ненің жаман екенін айыра алмайтын кезде, иә, ол кезде контроль орнатасың дейді. Ананы бақылап. Мысалға бізде қазір міне бала шаға өсіп келе жатыр. Егер бұларға мен контроль орнатып, бақылап, бұлардың өміріне қазір араласпайтын болсам, мына 5-6 жасар мақаулардың, бұлар 24 сағат телефон көріп, телевизордың алдында мультфильм көріп жата береді. Ол өнер үйренейін, ғылым үйренейін, қисса үйренейін, ертең өскенде ол маған керек болады деген нәрсе бұларда жоқ. Сосын не істейсің оны? Жай-жай увас, жай-жай увас, дедовский методпенен зік-зік еткізіп жаттатып қоясың. Өскеннен кейін рахмет айтады. Қазақша оны не дейді? Балаңа жаның ашса, жаның ашымасын. Балаңды аясаң, вообще аяма дейді. Так. Болды, бітті. Ең соңғы мощный сөйлем айтайын ба? Қыздарға қатты жаға. Енді мынау айтып келе жатыр ғой жаңағы, болды, билікті бөлісіңдер. Жаңағыдай бұл жұмыс істеп ақша тауып жатыр деп ана күйеуден культ жасап 100% билікті бермеңдер дейді да, себебі әйелін жеп қояды дейді. Не үшін десе,
Себеби үйде жумуш істемей отырған әйелдердің нагрузкасы сыртта жумуш істеп жүрген еркектерден де ауыр болады дейді. Өйткені домохозяйкалардың арқалайтын проблемасы жаман ауыр дейді. Шынымен де сондай ғой. Мысалға біз енді өзімше жаңағы, ой мен вақтынан келдім мен жаңа 20 күн, ой мен бәрін жердім мен мұнай қазып келатырмын мен анау-мынау деп айтады ғой. Ал ол бір шетінен разнообразие, еркектерін сыртқа шығарады, басқа балдармен әңгімелеседі, табиғатты көреді. Машиналарды көреді, әр түрлі нәрселерді былайша айтқанда олар алаңдап әр түрлі 20-30 күн әр түрлі нелерді көріп келеді. И 20 күн 30 күннен кейін келген кезде әйелін де сағынып келіп қыз жібекпен төлегендей болады. Ол да жақсы. Ал мына әйелдер домохозяйка ақша таппайды, анау-мынау дейді ғой, далбаса әңгіме. Себебі үйдің ішіндегі берекені ұстап отыру деген жаман ауыр, мынау күнделікті қайталана беретін тірлік психически тоздырып жібереді. Енді біз де далбасалап айта береміз жа, мен де келін бибімізге айтамыз ғой, не істеп шаршайсың сен, не істеп шаршайсың сен, түсінбеймін, айына бәрі кнопкаға азанда тұрғаннан бастап кнопканы басасың, ыстық су ағып жатыр, жуынып жатырсың, кнопканы басып қаласың, пш тефаль қайнап тұр, кнопканы басып қаласың, пф газ жанады, кнопканы басып қаласың, пеште тамақ пісіп жатыр, кір стиральный машинаға кнопканы басып қаласың, гррр айналып жатыр, түсінбеймін сен не істеп шаршайсың, сен не істеп шаршайсың. Как раз таки төрт қабырғаның ішінде отырып ешкіммен әңгімелеспегеннен кейін мынандай жаңа объектілерді қабылдамағанның кесірінен әйелдер тосып кетеді. Сол үшін олар күйеулеріне айтады, құдай үшін мен басқа бір жерге апаршы, басқа ортамен араласайын, мына өлуге айналдым мен бұл жерде деп. Сондықтан егер дәл осылай қамап ұстай беретін болса, онда скоро вообще бұл елде баласын махаббатпен тәрбиелеп өсіріп оған бірдеңе үйрететін ес дұрыс әйелде қалмайды. Егер біздің мына жаңағы еркек адам үйде бастық болу керек, әйел адам оған бағыну керек, еріне бағынса ғана ол жұмаққа кіреді деген сияқты 20 жыл бұл уағызды ұрды деп ұрды, ұрды деп ұрды. Енді оның бір саяси астары бар ма екен деп өзіммен күмәнданамын. Не үшін? Себебі бұл мемлекеттің қарауындағы біздің мемлекет қатты қатаң бақылап отырған діни орталықтардың бәрінде қазақтың жігіттері тоқал алу керек, тоқалың жоқ па, яғни екінші әйелі жоқ жігіттерді кекетіп мұқатып жаңағы бірінші әйелінің ықпалында қалып кеткен подкаблучник анау мынау кетті ғой әңгімелер. Осы уағыздың кәдімгідей белсенді түрде жан жақтан уатсаппен андай кішкентай роликтер түсіріп таралуы, мен ойлаймын бұны мына маргинал қазақтар власть түсірді ме екен. Бұл менің субъективті өзімнің күмән күдік ойым, бірақ рас өтірігін білмеймін. Себебі не үшін? Себебі автократ билік бар ма, мына билік жаңағы бюджетті бақылатпай жаңағы бүкіл кен орындарынан сатылған ақшаны өздерінің жекеменшігі пайдаланып отырған олигархтар, олар қол астындағы халықтың оянғанын, саяси сауатты болғанын, белсенді болғанын, билікке қарай ұмтылғанын қаламайды, тілемейді. Жаңа қоғамның астына сауатты, белсенді, энергичный жастардың өскенін қаламайды. Сөйттіғына мына қайратты жас 25-30-дағы жігіттердің бәріне егер екінші қатын әперетін болсаң, миы аталау болып кетеді уже. Олардың мына мемлекеттік, елдік саясат, мына елдің тағдыры не болады дегенге қарауға шамасы жоқ. Ол уже екі әйел алған адам шквальный огонь, екі жақты оқтың астында қалады кәдімгідей. Оны қазақша не дейтінін білесіңдер ма? Жаман қатын алғанның жау үйінде, екі қатын алғанның дау үйінде дейді. Мына екі қатын алған балалардың бәрі даудан көз ашпайды. Екі әйел таласып қырылып та жатады ән жерде. Ол миллионнан біреу оқиға я бар я жоқ, бәйбіше мен тоқал екеуі мынандай екендігін мен бірақ өзім көрген жоқпын. Мен танитын екі әйел алған жігіттердің бәрінің басы дауға қалды кәдімгідей. Сосын суфилер не деп үйретеді, ей сорлы дейді, үйленбе қайта дейді. Ана білесің бе үйлену деген қандай апасын нәрсе дейді. Үйлену деген қаусап тұрған қайыққа асау дарияда отырғанмен бірдей дейді. Әйелің бірінші баласын туған кезде қайықтың бір тақтай ұшты деп есептеңдер дейді. Сондықтан бәйбішені алдың ба, болып таныш отыр дейді. Не үшін? Бәйбіше құдайдың бұйрығы, тоқал ешкінің құйрығы деген. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер деген. Не істейсің оны? Мен өзім жалпы өмірімде сондай қайраткер, мықты күрескер жігіттердің бірнеше осында күршекқа түсіп қалып, ойбай мен тоқал алсам қалай болады, жоғары жолдастарым бәрі что-то сөйтіп жатыр деген кезде бірнешеуін тоқтатып тастадым. Е жынысың ба, ана күрескерлігіңнен, қайраткерлігіңнен айырылып қаласың ертең. Отырсай тыныш қана. Өтірік мың миллион сылтаулар бар жаңағы, біреуінікі я ұл туған жоқ дейді, біреуінікі жаңағыдай қартайып қалды, бұған да күтім керек қой деп өтірік айтып қояды. Еще как будто тоқал бәйбішенің күтімін жасайды екен да ана жерде, анау кім сенеді енді соған. Осындай далбасалардың бәрі, енді осының бәрі бұл жақсы емес негізінде. Бұл трендті, тенденцияны тоқтату керек. Ол тең-теңімен, тезек қабымен әрқайсысы өзінен өзі кету керек негізінде. Оның үстіне енді сен өзің ойлашы, бәйбішең саған жас қыз кезінде тиеді, қаншама ол сенің жұртыңа сіңу үшін психологиялық кедергіден өтеді, бала туады, денсаулығынан айырылады.
соңшама бейнетті көріп көріп енді зейнетін көріп енді осын бір рахатын көріп кімсің бәйбіше болып қолын жыл соғам алып отыратын кезінде сен келесің 25 жасар кукланы екі ерніше де бояп қойған біреуді деп хиджаб киіп алып бүйтіп қойған біреуді әкеп қойып қойып сонымен деп ана жақта жатсаң бәйбішенің жүрегінде қандай процестер жүріп жатуы мүмкін адамды енді былайша айтқанда тірідей қақтап өлтіргенмен бірдей деп ойлаймын енді бұл страшный нәрсе сондықтан егер дәл осылай кете беретін болса қазақстанды ауғанстанға айландырып жібереді сондықтан болды бітті жігіттер тоқал алу қатынды билеп төстеу полный власть менің қолымда болады деген ортағасырлық надан қараңғы топас милау моқалай 99 аттан құлаған адамдардың бұндай идеологиясын бәрі құрту керек мына жерден бір күшті сөйлем оқимын деп соны бітіремін дедім ғой For wives, дейді, әйелдер үшін дейді, and husbands are cruel to enrich each other, literally, дейді. Біз бұның алдында айттық қой, дейді, ер мен әйел үйленген кезінде, оның философиясы не деген кезде, сен некеге не үшін тұрасың деген кезде, әйелі еркегін, еркегі әйелін рухани толықтырып, байытып, екеуі бір-бірін қайырап, қажап, сөйтіп рухани өсу деп айтып едік қой бір-бірін, рухани байыту деп дейді. Тоқта, дейді, енді бұл құлаққа әдемі естіледі ғой. Онда бұл жерде де бір андай нәзік дәліз бар еркектер я әйел кері пайдалану мүмкін яғни тақуа дінге сенетін әйеліне бүйтіп айтады ей саған рухани байсың болды емес па сен намаз оқисың ғой сен құдайға сенетін адамға ақшаның не керегі бар намазыңды оқып жата бер болды зато құран оқисың рухани байсың рухани бай адамға ақшаның не керегі бар ақша маған керек мен сен сияқты тақуа емеспін ғой деп ана ақшаның бәрін ақ қояды дейді сондықтан олай болмайды дейді енді ол былай болу керек дейді to enrich each other бір бірін байыту literally тура мағынасында байытасың енді дейді ана рухани бай болсаң жетеді деп сен үйтіп ойнама дейді as well as figuratively тура мағынасында әйеліңнің қалтасында ақша болсын дейді әйелің өзі былай магазин аралаған кезінде жалтақтап бишара болып қасындағы адамдарға алақ жұлақ етпей емін еркін абыройын түсірмей өзі базарлай алатын болды ну енді мал шашатын ақымақ қатын болса енді онымен бөлек сөйлеседі ғой былай шығарып алып жаңағыдай өзі біледі ғой қалай сөйлесетінін ал енді былай егер сен рухани бай болатын болсаң дейді егер сен шынымен сенің ішіңде рухани байлық болатын болса дейді сенің ішіңде рухани байлықтың бар екенін көрсетіп тұратын қасыңда тағы да бір экономический байлық тұру керек дейді шынымен де сондай қарасайшы мына пайғамбарлардың әулие әмбелерінің бәрі байлықтан қашып жүреді бәрі лақтырып отырады ана керісінше ең соңғы сөйлем сөйтіп бітті давайте дейді егер біз отбасын аман сақтап қаламыз ерлі зайыптылар болды ырың жырын тоқтату керек дейтін болсақ онда бүкіл системаны семьядағы системаны өзгерту керек сондықтан мына жердегі отырған жігіттердің бәріне біз айтамыз жігіттер болды жаңағыдай тоқал алу керек тоқал жоқ екінші әйел жоқ жігіттердің бәрі черт олар әйелдің айтқанынан шыға алмайды подкаблучник анау мынау деген мына маргинал қазақтардың уағызшы жалған діндарлардың аузымен айтылған у қосылған уағыздардың бәрін құспыстан кіреді егер үйтпейтін болса біз бәріміз ұрымыз тордың қарашына не деген талдау не деген анализмен таң қалам мынаны рухани бай адам болсаң сен дейді да шынымен көкірегінде рухани иман бар бай рухани байыған адам дейді да ол экономически де бай болу керек негізі рас ал қазақстанның жерінің астының бәрі толған байлық деді ойбай несін айтасың менделеев таблицасындағы бәрі ойбай уранның бәлен проценті қазақстанда екен ойбай темірдің бәлен проценті қазақстанда екен ойбай газдың бәлен проценті қазақстанда екен кәні сол байлық енді рахатын көріп жатырсың ба енді теңгенің тұрақтады ма пособие алып жатсыңдар ма балдарыңа кредит қанша процентпен алып жатсыңдар жоқ ақша ұрлап кеткен оны не үшін себебі
билікті рухани тараптан қысып, рухани тараптан оған ықпал жасайтын адамдардың қалыптасуына, өсіп өнуіне мына автократ билік вообще шанс бермейді. Сондықтан да мына сәл мынандай бір рухани өнді өсіп жетіліп кеткендерді таптап, жаңылтып жой жібере беретін себебі сол. Мына құлағымыз тыныш болсын деп. Бірақ ол мемлекет үшін өте апасын нәрсе. Не үшін? Себебі мемлекет сөйтіп үнемі фрикшн жасап, ананы оппозиция болып отыратын, оның қарсыласы болмаса, ана мемлекет құлап қалады. Қазақстанның да мемлекетінің тәуелсіздігінің кеше қылыс үстінде тұрды ғой, тағдыр қаңтар оқиғасы кезінде уже бардақ болып кетеді ма деген не болатын, уже анархия келе жатқан сияқты көрініп кетті ғой. Сол бардақ қаңтар оқиғасы не үшін болды? Мына билік қолдан шығып кетуге сәл ақ қалды. Мына Россиядан армия шақырды деген кезде оның негізгі себебі ана тиранияға келе жатқан патшаға фрикшн жасап, екеуі екі жағынан құлағынан жебеп, нақ тонап отырсын. Ақшаға ақша кетіп жатыр. Мынау не мынау деп оны бақылауға тырысқан екі жігітті, біреуін 2005 жылдың ноябрінде атып өлтірді. Якобы ол екі рет жүрегінен бір рет басынан атып өліпті міш. Екіншісін 2006 жылдың февраль айында Көктөбеге апарттағы ма шофырымен, күзетшісімен қосып тарс-тарс атып тастады. Яғни оңбаған ұятсыз шал мемлекетке фрикшн жасап, оппозиция болып мемлекеттің дамуына үлес қосып тұрған екі фрикшнді атып өлтірді. Соның кесірінен қаңтар оқиғасы болды. Себебі уже оны бақылайтын, әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ ана жерде, оны білген істеді ана жерде, отырып алды да. Ең соңы датаға есірген соншама жаңа өзінде мұнайшыларды көрдің бе әні автоматпен беріп тастады. Соның дауы енді осындай болып жатыр. Сондықтан бұл тура осындай оқиға, мына Кремль не Украинадағы соғыс не үшін болып жатыр деген кезде, ол жерде тура сондай. Ана қортықтың құлақ етін жеп отыратын оппозицияның өкілдерінің бәрін атып тастады. Ең соңғысы Немцов 2015 жылы тура Кремльдің алдында атып өлтірді. Соның кесірінен осындай болды. Сондықтан үйленгеннен кейін, я үйленейін деп жатқандар алдын ала келісу керек. Біз не үшін некеге тұрамыз? Біз не үшін екеуміз бір шаңырақтың астында өмір сүреміз деген кезде болды. Екі ақ себебін айтасыңдар. Біреуі екеуміз осы үйден, осы біздің шаңырағымыздан адамзаттың, адамгершіліктің айнасы болатын, бүкіл жер шарының адамдары қызығып барайтын сондай әдепті, аузын ашса тілінен гүл төгілетін сондай хикметке тойып алған мықты азаматтар өсіріп шығарамыз. Екіншісі болды, бір-бірімізді бақылау, бір-бірімізді құл қылу, бір-бірімізді күң қылу деген нәрсені тоқтатамыз. Бір-біріміздің еркіндігімізді сыйлаймыз, сөйтеміз дағыны бір-бірімізге рухани қайыра отырып, рухани өсіп, қартайған кезімізде даналыққа жетіп, келінге де жексұрын болмай, балаға да жексұрын болмай, қарттар үйіне өтіп кетпей, тоңқалаң аспай, аман есен өмірімізді аяқтап, ақ өліммен өліп кетейік деп жоспарды солай құрасын. Басқа өмірдің, семья құрудың басқа философиясы жоқ. Так, болды ғой деймін. Так, мен эфир сақтаймын. Енді жарты сағат уақыттарыңыз болса, жігіттер, 5 номер хикмет береміз. Енді мына әңгіме көрме өте ауыр. Енді мұны не істейміз жаңдай? Сіздерге шақырыш, кім кел болды? Келесі тақырып қатыстайсыз. Оған келесі жолы айтамын. Бұл әңгіме бітпейді әлі өсіп кете береді. Неше түрлі қызық талдаулар бола береді. Осылай